дейді ме, мынаның бәрін адамдар осыған қарап отырып істегендеріңіз естеріңізге түсті ма? Кімде кім басынан өтті? Бүгін тауып алып, бүгін күні бойы күлдім осыған. А былай қарасаң, уже мына уже күлкілі бізге өтіп кеткеннен кейін. Шындық қой, а? Қана чатқа белгі беріңіздерші, бұл немен, бес санымен. Есіл кімге күлкілі қазір осының бәрі? Осыны уайымдап бітіп едік, қалай қосамыз, үйдегі адамдарымызға қалай көмектесеміз, мынау қалай болады өзі деп. Анау вебинар жүріп жатқанда жүрексінетін едік қой, осындай қағаздар дайындап алып, біз осымен дайындалып, осы пока кішкене үйренгіш жүрдік. Көрдіңіздер ме, міне бес санын қойып жатсыздар, былай қарасаңыздар уже күлкіні, мынаған даже қазір қарамаймыз да, ашып қарасақ, мынаны ашсақ күлкілі, мынаның бәрін бүйтіп қарап отырсақ. Міне көрдіңіз бе, біздің қалай өсіп жатқанымыз. Осының өзі біздің деңгейіміздің күннен күнге өсіп жатқан. Біз өзіміз байқамасақ та, міне өмірдегі өзгеріске ертең біз осыда өмір сүретін боламыз. Міне кезінде қорықтық, осыдан қалай ентеміз деп осындай материалдар дайындадық. А қазір біз осымен өмір сүріп жатырмыз. Ойланбастан кіреміз, ойланбастан жұмысымызды істейміз. Түсінікті ме? Сондықтан мен ойлаймын, кейбіреулердің көңілдеріңіз көтерілген шығар, ана алғашқы қиналған сәттеріңіз естеріңізге түсіп, мен осыны ойлап, мана қобалжыған сәттерім, қалай істейміз, қалай партнерлерге көмектесеміз, қалай өзіміз істейміз деген соны бүгін есіме түсіп бір күліп алдым өзім. Ал енді вебинарды бастайық. Алғашқы вебинарға келетін болсақ, барлықтарыңыз да білесіздер, кеше орысша бізде вебинарлар өтті. Сонда мана Валентин да сөйледі, Арманд да сөйледі, манағы менеджерлер сөйледі. Ол манағы біздің төлем жүйесі Global Unitpay-ға қатысты. И бүгін біздің төлем жүйеміз Global Unitpay бізге эксклюзивтік манағы не ұсыныс істеп отыр. Соған тоқталамыз. Енді мына жерде былай қарап отырсаңыз, осыдан 18 ай бұрын тек қана бізде сөз ғана басталған, идея ғана басталған. Біз өзіміздің төлем жүйемізді ашамыз деп. Бізде ештеңе түкте болмаған сол сәтте. Енді міне 15 айдың көлемінде біз қазір дамып, жетіліп, бір үлкен деңгейге көтеріліп, қазір біз ICO-ға шығайын деп жатырмыз. Оны барлықтарыңыз да білесіздер ғой, да, естідіңіздер ме? ICO-ға шығамыз деген бұл манағы біздің осы төлем жүйесінің іске қосылып, тағы бір деңгейге көтерілді деген несі, көтерілді дегені, да. Бұл октябрьде білесіздер манағы Дубайда болған экспода біз манағы 500 компанияның ішінде ең манағы үздік әлем бойынша төлем жүйесі ретінде, провайдер ретінде біз бірінші орын алдық. Соның нәтижесі міне қанша уақыт дамып келіп, енді біз бір үлкен деңгейге жетіп жатырмыз. Бүгін осы мәселеге тоқталамыз. Енді біздің барлықтарыңызда білесіздер, біздің төлем жүйеміз манағы Швейцарияда тіркелген, Швейцарияның заңнамасында тіркелген. Неге біз Швейцарияны қабылдадық? Қазіргі таңда дүние жүзі бойынша мына Швейцария мемлекеті осы финанс жүйесінде, осы заңдастыру жүйесінде әлемде ең бір үздік орын алады. Неге десең, ең сенім тудыратын, ең мана осы Швейцария мемлекеті осы финанс жүйесінде үлкен өзінің мана авторитеті бар. Сондықтан біз осы Швейцария мана мемлекет арқылы, соның заңнамасы арқылы тіркеліп, осы өзіміздің төлем жүйесі Global Unitpay-да сол жақта тіркеп аштық. Енді қазіргі таңда бұл біздің төлем жүйесі осы нарықта бізде легально заңдылық тұрғыда жұмыс істеп жатыр. Қазірдің өзінде 160 мемлекеттен осы біздің төлем жүйесін қолданатын мана тұтынушылар бар екен. Соның ішінде 50 мыңнан астам манағы жеке тұлғалар болса, 100-ден астам мана корпоративтік шот дейміз ғой, олар манағы үлкен-үлкен компаниялар біздің осы төлем жүйесін қолданады. Сонымен қатар 2021 жылы осы біздің төлем жүйесі аудиттік тексерістен өтті. Тексерістен өтіп, соның арқасында қазір осы аудит тексерістен өткеннен кейін біз қазір толықтай осы нарық жүйесінде заңдылық тұрғыда легально жұмыс істеп отыр. Енді келесі осы біздің компания келесі осы 40 мыңдай товар айналым өткен екен осы 15 айдың ішінде. 450 мыңдай ма? Біз 350 мың біз мана табыс көзін көріппіз. Енді былай қарасаңыз ол өте көп табыс көзі емес те, бірақ соның өзінде біз мана осы біздің төлем жүйесіне өткен манағы ақшалай мана айналымның арқасында біз соның комиссиядан тапқан ақшамыз 350 мың болыпты. Ол енді кішкентай болса да табыс көзі болса да бұл өзінің манағы қайттан өзін дамытуға кетіп жатқан ақшалар. Сонымен қатар қазір айтып отырмын ғой, біз қазір жаңа деңгейге шықтық. Сол жаңалықпен бөлісейік, мен қазір мына экранды қосайын, демонстрация экранды.
Так. Экран көрінді ма? Так. Қолдарыңызды көтеріп, саусақтарыңызды көрсетіп, белгі беріңіздерші экран көрінсе. Көрінді ғой экранда. Ал енді міне келесі деңгей деген сөз, ICO дегеніміз, біз қазір төлем жүйесі, біз финтех лицензия аламыз деп отыр. Бұл бізге не береді? Біріншіден, осы қызметті көрсету үшін, осы финтех лицензияның көмегімен біз қандай дәрежеге жетеміз, қандай бізге қызмет көзі келеді. Ең бірінші, біздің мана финтех лицензия алғанда, біздің жүйе төлем жүйесі арқылы манағы салымдар қабылданады. Қарапайым халықтан, тұрғындардан 100 миллионға дейін салым істеуге болатын болады. Оның ішінде манағы жеке шоттарда болады, немесе манағы жеке IBAN шоттарда болады. Сонымен қатар, біздің жүйеде манағы криптовалютаны сақтауға және қабылдауға болады. Оның ол манағы шексіз. Оның ешқандай оған не жоқ, шектеу жоқ. Бөлек манағы кошелектер болады, және болмаса манағы универсальный кошелектер, амбибап кошелектер болады. Осы манағы қызметтер біздің манағы осы төлем жүйесіне келетін болады. Қабылданатын болады. Осындай қызмет көрсететін боламыз. Бірақ бұның ішінде не болмайды? Манағы бизнестегі пайыздық маржа болмайды. Сосын манағы инвестирование болмайды. Және қандай бір вкладта манағы табыс көзін табуға болмайды. Сонымен қатар манағы рефинансирование болмайды. Манағы банктердегі сияқты. И сонымен қатар депозит болмайды. Реинвест болмайды, ма депозит болмайды. Қалған қызметтің бәрін көрсететін боламыз. Сондықтан осы қызметті көрсету үшін бізге финтех лицензия керек. Финтех лицензия дегеніміз не? Осы жаңа саладағы, қазіргі таңдағы осы төлем жүйесіндегі осы блокчейн технология арқылы, осы интернет жүйесі арқылы, сонымен бірге біздің төлем жүйесі мына тірі ақшалармен, фиатный ақша дейміз ғой, тірі ақшалармен манағы виртуальный ақша, крипто ақшалардың арасындағы бір-біріне деген байланысты жояды. Ешқандай кедергісіз жұмыс істейтін болады. Осында жетістікке жететін боламыз. Сондықтан қазіргі біздің келесі мақсатымыз осы салада мана финтех лицензия алу. Оны алғанда біз мана қазіргі таңда бізде мана жол картасы дайындалып отыр. Да? Бұл лицензия бізге не береді? Біріншіден біз мана Швейцарияның ұлттық банкі арқылы тіркелетін боламыз. И келешекте біз СЕК-ке бізде мана қолжетімділік ашылады. Бұл жерде осы мана лицензия алғанда біз заңдылық тұрғыда жұмыс істейтін боламыз. Сондықтан біз ертең еркін нарық жүйесінде заңдылық тұрғыда легально жұмыс істейтін боламыз. Бұл жерде қазіргі таңда манағы жол картасы бойынша бірінші алғашқы 2-3 айда көлемінде мана бізде не болады ма? Осы бизнес кейсті дайындау басталады. Немесе мана айтамыз ғой, дайындау этапы басталады. Сосын одан кейін 1 айдың көлемінде бізде мана аудиттық алғашқы тексеріс болады. Келесі 3-6 айда бізде мана ол жерде мана біздің мана финтех лицензияға берілетін біздің мана ұсынысымыз, заявкамыз қабылданатын болады. Болмаса мана сол лицензияны алуға мана арызымыз қабылданатын болады. Келесі 1-4 ай көлемінде уже бізге берілетін лицензия берілетін соның мана уақыты белгіленетін болады. Ол жерде мана операциялық құралдар мен сосын мана СНБ деген системаны біз кіргіземіз. СНБ системі дегеніміз ол манағы Швейцария банкінің системасы. Қазіргі жаңа осы дәуірге жаңа ағымға байланысты бұл жаңа бір манағы банк жүйесіндегі осы система қосылады. Сонымен бірге біз СЕК қосылады. СЕКтен бәріңіз де білесіздер ғой, құнды қағаз бақылайтын орган арқылы біз бұл жерде осының бәрін іске асыратын боламыз. И одан кейін барып біз манағы нарыққа шығатын боламыз. Енді келесі неге тоқталатын болсақ, бұл жерде мана қандай мүмкіндіктер бізге беріледі осы монетаны қолданғанда. Біріншіден бұл жерде біз мана шот ашқан кезде комиссия алатын боламыз. Қандай да бір адамдар шот ашатын болса, оған біз қандай да бір комиссия. Сіздер барлықтарыңызды білесіз, банк жүйесінің бәрінде ол мана бізге ешқандай таңсық емес. Бүкіл жерде мана комиссия жүретін болады. Бүкіл банк болсын, бүкіл биржа болсын, бұлардың бәрі
қандай да бір манағы іс қимылдан комиссия арқылы табыс көріп отырады. Сол сияқты бізде манағы шот ашылған кезде комиссия көретін боламыз. Сонымен қатар манағы айырбас болған кезде немесе манағы бір жаққа ақша аударылым болған кезде оған да біз комиссия алатын боламыз. Сонымен қатар манағы басқа басқарылым жүйесінде ай сайын мана қандай да бір көлемде бізге табыс алып отыратын боламыз, төлем алып отыратын боламыз. Сонымен қатар мана институциональный басқарылым басталғанда оған да бізде комиссия алатын боламыз. Сонымен қатар комиссия манағы шығыс пен кіріске де комиссия түсетін болады. Банкоматтардан комиссия түсетін болады и басқа да тағы да қосымша бізде комиссиялар түсетін болады. Осы лицензия алған кезде біздің осы төлем жүйесін қызмет істеу функциясын көбейту арқылы біз барлық жерде комиссия табу арқылы табысқа ілінетін боламыз. Енді мына жерде қазір осыған дейін манағы осы жүйеде жұмыс істейтін конкуренттермен манағы салыстырып көрейік. Біздің компанияның қандай манағы артықшылығы бар екен де. Егер де манағы Revolut компаниясын алсақ, бұл манағы Великобритания компаниясы, бұл жерде бұл жүйеде манағы электронды ақшалар айналым арқылы өтеді. 2015-ден бастап дамып келе жатқан компания. Бірақ бұл жерде мана криптовалютный операциялар бұл жерде жоқ. Енді қарап отсаңыз, 2015-тен бері, былай қарасаңыз, осы нарыққа шыққанына 7 жыл болыпты дамып келе жатқанына. Одан кейін N26 деген компания бар Германияның. Оның да мана көрсетілген банктық істерді көрсетеді. Ол 2010 жылдан бастап осы дамып келе жатқан нәрсе. Бұл жерде де манағы крипто айырбастау операциясы жоқ. Одан кейін Веромани деген компания бар Канаданың. Онда да манағы банк істері ғана бар. 2015 жылдан бері дамып келе жатқан компания, бірақ ол жерде де мана қазіргі заманға сай криптовалюта айырбастық мана операция жоқ. Енді біздің компанияға келейік, Global Unitpay-ға келейік. Мана айтып кеттім ғой, бұл компания біздің Швейцарияның манағы заңнамасына тіркелген деп, соның құзырында деп. Және біз жаңа система жаңа айтып кеттім ғой, жаңа лицензияланды жаңа жүйе қосылады деп. Мана Швейцарияның SRO деген система арқылы жұмыс істейтін боламыз. Біздің компания 2020 жылдан бері дамып келе жатыр. И жаңа айтып кеткен криптовалюта операция бізде бар. Біздің артықшылығымыз қазіргі мына заманға сай осы операцияларды істей аламыз. Себебі біздің төлем жүйесі блокчейн технология арқылы жұмыс істейді. Енді финанстық тұрғыда осы конкуренттермен мана салыстырым жасап көрейік, иә. Былай қарап отсаңыз, Revolut 15 раунд істепті. 15 раунд дегеніміз мана инвестиция салым құю үшін 15 рет мана ақша жинаған екен. Содан бұлардың бүкіл толық манағы көлемі салым жинаған 1,7 миллиард ақша жинапты. Қазіргі таңда бұның компанияның мана инвестициялық несі оценка дейміз ғой, құны. Инвестициялық құны 33 миллиард тұрады екен. Осы 7 жылдың ішінде 19-да 4 есеге мана өсім жасаған екен. Енді N26-ны алатын болсақ, жаңа Германия компаниясының, ол 10 раунд бойы ақша жинаған екен. 10 рет манаға инвесторлардан ақша салым сұрады деген сөз. Ол да 1 миллиард та 7, енді 1 миллиард 700 мың манаға доллар ақша жинаған екен. Осы компанияны маске қосу үшін. Бұл компанияда ма 2013-тен бері келе жатқан компания. Бұлай қарасаңыз 9 жыл болыпты. Қазіргі манаға инвестициялық құны 9 миллиард тұрады. 5,2 есеге осы 9 жылда өзінің мана өсімін істеген екен. Өзінің мана құнын 5,2 есеге өсірген екен. Енді Веромания келетін болсақ, бұл 800 раунд ақша жинаған екен. 1 миллиардқа жақын ақша жинапты, 0,9 миллион. Қазіргі манаға осы нарықтағы инвестициялық бағасы, оценкасы манаға 2,5 есеге өскен екен осы 5 жылдың ішінде. 7 жылдың ішінде, 15 жылдан бері. Мана инвестициялық құны 2,5 миллиард болса, 2,7 есеге өскен екен. Енді біздің компания келіп тоқталайық. Біз бірақ қана раундпен шығайын деп отырық қазір. Қазіргі бізге берілетін эксклюзивтік ұсыныс бірақ рет болады. Енді мына жерде мына жерде біз бірақ раундпен басында жинағанбыз. Осы қада біз мана өзіміздің мана біз қазір WordPro арқылы осы Global Unitpay-ға біз егерміз ғой. Сол біздің толық мана салымнан бұл Global Unitpay-ға бөлінгені 5 миллион 500 екен доллар.
мына жерде қарап отырсаңыз, миллиардтап мына ақша құйылса, бізге бас аяғы 5 миллион 500 доллар ақша құйылды. Қазіргі таңдағы мына осының инвестициялық оценкасы 450 мың доллар. Яғни жарты миллион деген сөз. Енді осы жерде қарап отырсақ, осы 15 айдың ішінде біз 82 есеге өсіппіз. 81-де 8 деп тұр ғой. Біздің мына инвестициялық оценкамыз, мына құнымыз 82 есеге өскен екен. Қалай ойлайсыздар, бұл жетістік деп ойлайсыздар ма? Аз уақытта. Егер ойласаңыздар, маған белгі беріңіздерші 10 санымен. Енді мен сіздерге көрсетіп отырмын мына конкуренттік компанияларды. Біреуі мына 5-7 жыл, біреуі 9 жыл. И өсімдері қандай? И біздің бір жылдағы жетістігіміз қандай? Біз осыны көруіміз керек. Мен өткенде айтып кеттім ғой, инвестиция дегеніміз не? Инвестиция дегеніміз бірінші ол түсінік деп. Осы инвестиция саласындағы бірінші түсінік, екінші осы даму процесін түсіну. Сондықтан мен салыстырмалы түрде мен сіздерге әдейі көрсетіп отырмын. Бір жылда біз 5,5 миллионға ақша салдық. Қазіргі таңда жарты миллиард бізде құны тұрады. И 82 есеге өстік. Рахмет сіздерге он белгісін қойып отқандар. Енді түсінікті болды ма? Бір жылдың ішінде бір жылға бір рет қана біз ақша жинадық. 15 айдың ішіндегі біздің жетістігіміз осындай. Так, мына жерде біздің манағы қауымдастыққа берілетін жаңа айтып отырмын ғой, тағы да мына лицензия алу үшін мана бізде дайындалып жатыр финтех токенге пакеттер деп. Бұған кішкене артынан тоқталайын, бұны өткізіп жіберейін де мен келесі мана несін жол картасын көрсетіп кетейін. Міне жол картасындағы жетістікке жету үшін бірінші фазасы ол манағы предварительный продаж дейді, мана алғашқы сатылым. Алғашқы сатылымның көлемі 1-2 айда болатын болады. Бұған не кіреді? 1-2 айда мана бұл жердегі мана маркетингтік мана кеңестің бастамасы және мана біздің қауымдастықтың мана несі модернизациясы. Екінші мана концепцияны разработка істейміз. То есть дамытамыз. Одан кейін мана жол картасы мен оның мана даму жүйесі, стратегиясы. Одан кейін мана техникалық ұсыныстар. Так, одан кейін white paper дейді, ол мана білесіздер ғой, ақ парақшамен және токеномика жазылады. Полностью осы жүйенің мана толықтай мана процесі токеномика жазылады осы крипто жүйесіндегі. Одан кейін біз мана pitch deck құрамыз, енді оны өзім де түсінбеймін, бірақ сіздерге жеткізіп жатырмын да, pitch deck құрылады екен. Одан кейін мана LinkedIn құрылады. Келесі екінші үшінші айда істелетін шаралар. Алғашқы техникалық манағы разработкалар болады, дайындықтар болады мана. Одан кейін токеннің сатылуы веб-сайтта сатылуына интеграция болады. Одан кейін алғашқы PR анонс болады. Содан кейін бар бүкіл әлеуметтік каналдағы манағы нелер болады, настройка болады мана. Келесі 3-4 айда істелінетін шаралар. Бұл мана дорожная карта бойынша ол екінші фаза. Ол мана сыртқы компаниямен және мана басталатын нені екінші фаза бойынша жүретін болады басталымы. Бұл жерде мана сыртқы рыноктағы алғашқы компанияның мана начало PR дейді ма, бастамасы. PR бастамасы. Одан кейін сыртқы жеке сатылым басталады. Одан кейін барып мана смарт контракт құрылады. Смарт контракт құрылғаннан кейін смарт контрактқа аудит жүреді. Одан кейін мана серіктестік стратегиясы 3-4 айдың көлемінде болады. 4-ші ай мен 6-ші айдың аралығында қандай жұмыстар істеледі мана жол картасы бойынша? Жеке сатылым жабылады. Содан кейін сыртқы сатылым басталады. Одан кейін манағы тексеріске түседі токендар, Global Bitcoin токені тексеріске түседі, интеграция тексеріледі. И одан кейін манағы запуск баунти дейді мана компания и airdrops дейді. Оларға мен қазір аяғында тоқталып кетемін. Airdrops дегеніміз не, мана солардың бәріне тоқталатын боламын. Одан кейін influencer басталады. Содан кейін барып маркетинг PR басталады.
Енді бұл жерде көп нәрсе сіздерге түсініксіз шығар, бұл мына техникалық терминдермен айтып жатырмын ғой, бірақ осы процестер мына жол картасы бойынша өзінің мана даму аралығында қандай айдың көлемінде осылардың бәрі істелініп өтетін болады мына шығу үшін нарыққа. Одан кейін келесі 8-10 айда мана публичный дейді, мана тікелей сатылым толықтай тоқтайды. Белгілі мана белгілі түрдегі сатылым тоқтайды. Одан кейін мана биржаға листинг басталады, биржаға шығу басталады. Содан кейін маркетинг басталады, SEM басталады, одан кейін мана PR басталады. Түсінікті ғой? 8 ай мен 10 айдың көлемінде біз осы жол картасы бойынша осының бәрін өтіп, біз толықтай дайын болуымыз керек. Енді мына жерге келсек, неге қазір деген сұрақ туындайды? Неге қазір бұны біз істеп жатырмыз? Себебі біз бәрімізде білеміз, қазір осы криптовалютный нарық өте қарқынды дамуда. Былтыр бізде нарық жүйесінде 10 мыңға жақын криптовалюта болатын болса, бір жылдың көлемінде соңғы тағы 10 мың криптовалюта қосылды. Сонда 10 жыл бойы дамып келе жатқан 10 мың криптотокенға бір жылдың ішінде дәл сондай токен мана криптовалюта қосылды 10 мың. Сонда қазіргі нарықта 20 мыңнан астам токен бар шығарылған, қазір сатылып жатқан. Неше қандай да бір проектілер бойынша, қандай да бір мына жоба бойынша 500-ден астам крипто биржа ашылды қазір. Соның ішінде біздің өзіміздің мына Unitec крипто биржасы ашылды, оны да білесіздер. И осы крипто нарығында қазір 1 триллионнан асатын капитализация жүріп жатыр. Мана осы крипто нарықтың капитализациясы қазір 1 триллионнан асып кетті. Қазір баға құлап тұрғаннан кейін 1 триллион болып тұр. Өткенде 2 триллион жарымға дейін көтерілген. Биткойнның бағасы өскенде, бүкіл альткойнның артынан өскенде, қазір міне крипто нарық қазір құлап тұрса, ертең қайттан кейін қарай көтерілім басталған кезде, бұл мана капитализация қайттан өсетін болады. Енді мына жерде негізгі мана осы біздің эксклюзивтік біздің қауымдастыққа ұсынып отқан қазіргі мана ұсынысқа келетін болайық. Мына жерде айтып отырық қой, бізде финтек токен деген шығайын деп жатыр деп. Біз осы қазіргі таңда осы дамып жетілгеннен кейін біз осы дамып жатқан қарқынды нарық крипто нарығына біз қазір кірейін деп отыр. Бұның бірінші мақсаты не? Бірінші мақсаты біздің осы крипто жүйесін дамыту үшін қосымша тағы салым алу, қосымша мына инвестициялық салымдар алу. Неге бізге бірінші ұсынып отыр? Қазір сіздер ойлайтын шығарсыздар, мына тағы да бірдеме ал деп жатыр бізге. Әлі біз ақша алған жоқпыз, бірден болса только ақша сал дейді, ақша сал дейді деп, да? Көбіңіз солай ойлайтын шығарсыздар. Бірақ мен сіздерге айтайын қазір, компания қазір дамуының саласында қазір басқа стратегиялық жолға шықты. Себебі қазір бәріміз білеміз, бізде манағы көптеңгейдегі бизнес жүйесі қазір бізде сылбыр жұмыс істеп жатыр, да? Өздеріңіз де білесіздер ғой, қазір бұрынғыдай манағы бізде белсенділік жоқ, күнде адам әкелетін, әйтеуір тиіп қашып, кішкене ғана қадаммен жұмыс істеп жатырық. Өте жайбарақат жұмыс істеп жатырық, да? А біздің тез дамып жатқан бизнес көзіне, ары қарай дамуына салым ақша керек болғаннан кейін оның дамуына бізге жылдамдық та керек болады. Сондықтан компания қазір стратегиялық жолын өзгертіп, біздің көп деңгейлі мана бизнес көзіне сеніп қалмай, басқа жолдар арқылы қазір тездетіп осы бизнес көздерін дамытып жатыр. Мынау соның бір манағы несі айғағы болып есептелінеді. Но бірақ мен сіздерге сұрақ қояйын. Біздің компанияның жүрегі кім? Қане маған жазыңдаршы чатқа. Мен сіздерге сұрақ қойып отырмын. Осы біздегі компанияның жүрегі кімдер? Кім жүрегі біздің компанияның? Негізгі. Қане жауап беріңіздерші маған. Қандай ой келеді, қалай деп ойлайсыздар, соны жазыңыздар. Жаза беріңіз, жаза беріңіз, мен қазір тауып аламын. Еварич, блокчейн, жаза беріңіздер. Вот сендерге сұрақ қойып отырмын, түсініктеріңізді білгім келеді. Вот компанияның жүрегі Кру, Еварич, блокчейн лидері тағы кімдер? Инвесторлар. Да, мана қани папа жазып кетті өзіміз деп инвесторлайды. Осы компанияның жүрегі сіздер. Сенсің, сенсің.
мен тікелей әрқайсысын айтайын, сендерсіңдер. Сондықтан компания қандай да бір жаңа деңгейге шыққан кезде ең бірінші орынға сіздерді қояды. Сіздер қазір бұрынғыдай қатты жұмыс істемей жатсаңыздар да, компания үшін сіздер өте қымбат адамсыздар. Себебі сіздердің арқаңызда осы жұмыстың бәрі алғашқыда басталған. Сондықтан компания арқашан сіздерді бағалайды. Сондықтан сіздер осы компанияның жүрегі сіздер болып есептелесіздер. Сондықтан ең алғашқы қандай да бір біздің компанияда өзгеріс даму жүйесі болатын болса, қандай бір деңгейде, бірінші осы қауымдастыққа ұсыныс істеледі. Сондықтан сіздер ойлап қалмаңыздар, бізге тағы да ақша сал деп атыр деп. Өздеріңіздің еріктеріңізде саласыздар ма, салмайсыздар ма? Мен әр вебинарда сіздерге айтамын, сіздердің саналарыңыз, мана ой-өрістеріңіз қазіргі таңда инвесторлық деңгейге көтерілу керек деп. Вот салымшының не екенін түсінулеріңіз керек деп. Салымшы дегеніміз не? Салымшы дегеніміз ол арқашан өткенде мен айтып кеттім ғой, бір вебинарында кәсіпкер мен манағы салымшылардың айырмашылығы қандай деп. Кәсіпкер өзінің табысын көбейтуде болса, салымшының негізгі мақсаты өзінің активін көбейтуде, оны сақтауда. Сондықтан мына жерде міне жаңадан тағы біздің финтех направление алуға біздің төлем жүйесінің Globalpay-дың финтех токені шығайын деп жатыр. Сондықтан сіздер қалай өздеріңіз ойлайсыздар? Мен тағы да өзімнің активімді тағы бір активке көбейтем деп ойлайсыздар ма? Әлде тағы да мына ұсыныс жасап жатыр, ақша салып отыр, құрсыншы, ақша салмаймын деп ары қарай мына WordPress-тің болашағын күтіп отыра бересіздер ма? Өз еріктеріңізде компания сіздерге ешқандай наразылық тудырып жатқан жоқ, ешқандай претензия қойып жатқан жоқ. Бірақ компания сіздердің осы жердегі сіздердің әрқайсыңыздың орныңызды бағалау арқылы сіздерге ең бірінші ұсыныс істеп отыр. Сондықтан мына бірінші этапта алғашқы ұсыныс осы біздің қауымдастыққа ұсынылып отыр. Өткенде мана форма жіберді. Сонда мана сіздерге айтты, егер де сіздер алатын болсаңыздар, мана алдын ала ұсыныс жасаңыздар деп. Сол арқылы ертең қауымдастықта қаншама адам қандай көлемде токен алғысы келеді, қандай манағы көлемдегі ақшаға мана қандай пакетті алғысы келеді, соны алдын ала біліп алғысы келіп отыр. Себебі компания айттым ғой, өзінің даму стратегиясын өзгертті деп. Ол қазір біздің көп деңгейдегі бизнеске қарап отқан жоқ. Біз біреуімізде қазір қалтамыздан қолымызды шығармай тырп етпей отырып алсақ та компания өзінің дамуын тоқтатпайды. Осыны түсініп алыңыздар. Сондықтан мына алғашқы ұсыныс, да, мына жерде 8 пакеттен тұрады. Бірінші пакет 250 юнит тұрады. Оған сіз 8330 манағы бал токенін аласыз, финтех токенін. Құны 0.03 болып есептелінеді. Бұдан 4000 ғана пакет бар біздің мана осы біздің қауымдастыққа ұсынып отқан. Екінші пакет $500 тұрады. Ол жерде 17857 мана бал бар. Оның құны 0.028 цент тұрады. Ол жерде 2000 пакет бар екен. Үшінші пакет $1000 тұрады. 38462 бал бар. Бағасы құны оның 0.026 цент болады. 1.5 пакет қана болады. Төртінші пакетте $2000 болады. 83333 бал беріледі. Финтек балы манағы токеннің құны 0.024 центтен тұрады. 250 ғана пакет бар. 4000-нан 181818 манағы бал көлемі, құны 0.024 центтен тұрады. 250 пакет. 5-ші пакет 75 пакет бар бас аяғы. 0.022 цент тұрады, 75 пакет бар екен. 6-шы пакетте $8000 тұрады, 400000 манағы бал келеді, финтех балы. Құны 0.02 цент болады. 31 ғана пакет беріледі. 7-ші пакетте $10000-ға сатылады, 555556 манағы финтех балы болады. Құны 0.018 центтен тұрады, 25 ғана пакет бар. 8-ші пакет $15000 тұрады. 1 миллион финтех балы келетін болады. Құны 0.015 центтен тұрады, бас аяғы 13 пакет. Сонда бүкіл пакеттің саны 7895 ғана. Сондықтан өздеріңіз ойлаңыздар, қандай пакетті аласыздар, өздеріңіз маған форма толтырып өздеріңізге алдын ала ұсыныс жасауларыңызға болады. Жаңа мен айтып кеттім, бұл сіздерге мана міндетті түрде ақша салдыру емес. Бірақ сіздердің осы жерге мана еңбектеріңізді бағалау арқылы бірінші сіздерге ұсыныс істеп отыр. Енді одан кейін мен қазір түсіндіріп кетемін, келесіде неге біз бірінші ұсыныстан кейін осы қанша мана біздің қауымдастық алады, сол алғаннан кейін компания өзінің стратегиясымен ары қарай дамитын болады.
бұл бізге манағы ешқандай ауыртпалық тудырмайтын болады. Бұл жерде манағы сіздер форма толтырғанда сіздер Viper манағы парақшаға тіркелесіздер, қауымдастық сол арқылы қанша адамға манағы қанша не қалдыру керек, соны манағы шешетін болады. Так. Енді арғарай біздің компания қалай дамиды деген мана стратегиясын айтып кетейін сіздерге. Арғарай компания Launchpad системасымен дамитын болады. Ол дегеніміз не? Launchpad деген ағылшын сөзіне алған мана стартовый площадка дейді. Немесе мана бастама алаңы деп аталады. Бұл жерде не болады? Біз мана қауымдастық осы қаншама пакетті өзара алып біткеннен кейін біз компания өзінің стратегиясымен уже қазіргі крипто саласындағы осы даму құралдарын пайдалану арқылы арғалай өз дамитын болады. Біздің көмегімізсіз дами алады. Мана Launchpad жүйесіне не істейді? Бұл жерде барлықтарыңызда білесіздер мана бүкіл системада Launchpad-та осы крипто нарығында мықты-мықты инвесторлар отыр. Оларды біз крипто холдер дейміз. Олардың білімі өте жоғары. Инвестициялық мана санасы өте жоғары. Олар мына қазіргі осы крипто саласындағы дамып жатқан бүкіл бизнес жүйесін бақылап отыр. Сондықтан олар өте бай адамдар. Осы салада көптеген миллионер, миллиардерлер бар мана. Кезіне осы 10 жылдың көлемінде осы системаны игеріп, дамып қазір бүкіл осы жүйеге шығып отқан жаңа жобаларды бақылап отқандар. Сондықтан мына жерде бұл жерде не басталады? Алғашқы басталмалығында салымшыларға жаңа крипто жобаның криптовалютасын ана ол осы криптомонета белгілі болғанша оларға манағы қолжетімді еткізіліп сатылымға шығарады, мүмкіндік береді сатып алуға арзан бағамен. Енді былай қарап отырсаңыз бізде Launchpad жүйесі, бізде мен сіздерге мысалға келтіріп кетейін, қазір қандай бізде салада бар. Так. Бізде мықты-мықты төрт салаға тоқталып кетейін. Binance-та бар, Binance Launchpad бар. Бұл алаң 2017 жылдан бастап іске қосылған. Токендарды алаңға шығаруға кеңестік тұрғыда, қаржылай тұрғыда және маркетинг тұрғыда көмек беріп отырады. Жаңа дамып келе жатқан манағы жүйеге осы Launchpad жүйесі арқылы. Одан кейін бізде манағы Polka Starter деген манағы Launchpad жүйесі бар. Одан кейін Disk Starter деген бар, 2021 жылы қосылған. Одан кейін Trousershaft деген 2020 жылы қосылған жаңа система бар. Осындай жүйелер арқылы біз ертең токендарымызды шығарамыз. Launchpad мана бастама алаңына шығарғанда біз осы мықты-мықты деген мана өте түсінігі жоғарғы инвесторларға біз ұсыныс істейміз. Олардың мана білімінің өте жоғарғы сондай Launchpad жүйесіне келгенде олар мана артында не тұрған, қандай проект жоба шығып жатқанын, оның артында мана біздің төлем жүйесі тұрғанын олар көрсе, оларға бірінші ұсыныс істелінеді. Мана публичный старт дейді ғой, публичный мана продаж шықпай тұрып соларға арзан бағамен именно мана мықты-мықты крипто инвесторларға ұсыныс істегеннен кейін олар осы Launchpad мана алғашқы мана бастама алаң арқылы олар өздеріне осы токендарды сатып алады. Сатып алғаннан кейін барып мана токен сатылымға шығатын болады. Сол мана публичный сатылымға шыққанша бірінші осы инвесторларға ұсыныс істеледі. Олардың қалтасында ақша бар. Сондықтан олар манағы сол жердегі жүйе арқылы біздің осы бизнес жобасын зерттеу арқылы сол Launchpad жүйесі арқылы олар осы токендердің бәрін сатып алатын болады. А былай қарап отырсаңыз көлемі мына жерде өте көп емес. Олар үшін бұл мана көп қиындық тудырмайды. Даже Launchpad жүйесінен кейін публичный мана сатылымға токен шықпауы да мүмкін. Бәрін сол жерде өзара алып кетуі де мүмкін. Осы бастама мана алаң арқылы криптовалют дамуын және іске қосылуына ақша жиналады. Содан түскен ақшаға біз өзіміздің мана айтып отырмық қой, финтек лицензия аламыз деп. Соған бізге қолжетімділік туғызады, мүмкіндік туғызады. Солардың көмегіне жүгіну арқылы біз ертең сол ақшадан өзімізге лицензия аламыз. Сосын бұл жүйенің бір жақсы жері, бәріңізде білесіздер, 16-17 жылдары әрбір токен мана ICO арқылы шықты. ICO дегеніміз не? ICO-ға арқылы шыққанда оның үстінде ешқандай манағы не жоқ, бақылау органы жоқ.
кез келген компания даже жеке тұлға өзінің токен шығарып манағы қандай да бір жарнама істеп ICO арқылы мана биржаға шығара алады. Бірақ оның болашағы тек қана артында тұрған мана қандай да бір қауымдастық мұны мана қолдайтын болса, ол сұраныстың арқасында бағасы өсуі мүмкін, болмаса ешкімге керек болмай қалуы мүмкін. Сол 16-17 жылы 90%-дан астамы бәрі өтірік проектілер болды. Мана алаяқтық проекті болды, адамдар алданып қалды. Сөйтіп мына криптосистема жүйесі даму арқылы қазір осындай құралдар пайда болды. Мана лаунчпад деген бұл мана стартовый площадка дейді, мана бастама алаңы. Бұл салымшыларға не береді? Гарант береді. Мына жүйе арқылы шыққанда бұл өте мана алаяқтық жоба емес, бұл нағыз мана заңды тұрғыда шығып жатқан жоба болды есебін тезілетте, оларға не гарант береді. Және бұндай жол өте жылдамда, бұл жерде ешкім ұтылмайды. Өте ұтылмайтын жол. Бұл жерде манағы шығып жатқан проектіде тез мана өзіне инвестиция жинау арқылы ұтады. Және бұған мана салымшылар да, бұлар да мана өздері ұтады. Бұл жерде ұтылатын жоқ. Бәрі ұтады. И сонымен айтып кеттік, жаңа мен неде көрсетіп кеттім, лаушан түкінде төмен бағамен мана тартуын бірге жобаның айрдроп арқылы да мана жылжуына көмектеседі. Бұл жоба бұның не бұның басты мақсаты мана тағы да қосымша тексеріс болады бұл жерде. Мана айрдроп саласы арқылы шыққанда бұл жерде смарт контракт болады. Соны қолдану арқылы басталады. Мана бастамаланса. И салымшыларға бұл жерде толықтай кепілдік беріледі. Сондықтан оларды мана алаяқтық қандай да бір бизнес жүйесінен оларды қорғайтын болады. Егер де жоба жетістікке жетпеген жағдайда салымшыларға ақшасы қайтарылып беріледі. Міне ең мықты құрал бұл жердегі мана неге қорықпай мана инвесторлар бұл жерге ақша салады. Себебі егер кейін келешекте жоба іске аса алмай қалған жағдайда салымшылардың ақшасы қайтарылып беріледі. Енді сіздер барлықтарыңыз да білесіз, сіздерде World Crew токені бар ғой. Оны біз security токен дейміз, то есть қорғаныс токен дейміз. И сондықтан сіздерде де сондай мүмкіндік кепілдік бар. Егер де компания келешекте қандай да бір, конечно, Құдай сақтасын, қандай да бір жағдайға түсетін болса, біз осы портфельдегі бизнесімізді сату арқылы содан түскен ақшаға сіздерге ақшаларыңыз қандай да бір пайыздық мана немен тұрғымен пайыздық тұрғыда үстінен қосымша мана сіздерге компенсация ретінде сіздерге ақшаларыңыз қайтарылып беріледі. Сондықтан сіздер түсіне білуіңіз керек, сіздер қандай жобада отырғандарыңызды. Ең бастысы сіздердің ақшаңыз кепілдікте салған ақшаңыз. Енді бұл жерде нарыққа шығу, публичный продаж дейді ғой, белгілі түрде сатылу нелер өте көп. ICO дейміз, IO дейміз, IDO дейміз деген. Бұлардың бәрі осы сал арқылы салымшылар шыққан кезде ақшаларын бірнеше көбейтіп алуына мүмкіндік туғызылады. Потому что бірінші оларға өзара ішкілік жабық тұрғыда сатылым басталады, алғашқы бастама алаң арқылы. Одан кейін нарыққа шыққан кезде баға сразу бірден өсетін болады. Олар ақшаларын көтеріп алуға мүмкіндік туады. Және бұл жердегі белгілі түрде салымшылар бұлардың деңгейі өте жоғары болғаннан кейін білімі, олар қолдарына алған токенді ешқашанда арзан бағамен сатпайтын болады. Олар ертең бағаны өздері өсіретін болады. Неге десеңіз, бұлар өздері соған қызығушылықтан отқан инвестор болғаннан кейін олар ертең соны ары қарай қолдап кетуге. Сондықтан біз осы құралдарды қолдануымыз себебіміз осы біздің токендарды осы стратегия арқылы осы мықты-мықты крипто жүйесіндегі инвесторлар арқылы ары қарай дамыту. И токендарымыз ары қарай дамуына үлкен мүмкіндік береміз осылай. Себебі барлықтарымыз да білеміз біз өзіміздің токендарды нарыққа шығардық қой. Бірақ біздің қауымдастық дайын болмай шықты. Біз 3 жылдан астам транспорттағанда кезде есептемей ақ қояйын, осы 19 жылдан бері біздің Андрей Ферош Хабратов қалай деп айтып келді, оқыңдар, бізде бірінші орында білім тұр, оқыңдар. Қаншама біздің кабинеттерде оқу құралдары болды. 8 ережеден бастап инвестордың толған нарықта қалай жұмыс істеу керек, даже трейдерство бәрі болды. Біз соған көңіл бөлген жоқпыз. Біз ары қарай өзіміздің финанстық сауаттылығымызды арттырған жоқпыз. Соның арқасында негізі біздің негізгі мақсатымыз не болды? Немидің негізгі мақсаты. Осы қауымдастықтағы адамдарды біздің токендар нарыққа шыққанша олардың білім деңгейін көтеру, оларды дайындау керек болды. Соның негізгі мақсатында бір 10% адамдар біздің қауымдастықтағы дайын болған шығар, 90% дайын болмай шықты. Олардың бәрі бұрынғы жұмыс істеу саласында
солай қалып қойды. Ақшаны салды ма, қолдарын жайып отыр, қашан маған ақша бересіңдер деп. Өздерінің әлі түсінік жоқ осы бизнестің иегері ретінде, қожайыны ретінде. Сондықтан біз осы 3 жылдың ішінде, біз өзіміздің қауымдастықты санасын, ой-өрісін дамыта алмай қалдық. Неге десеңіз, біз қанша айтсақ та, ол дамыту мүмкін емес, әркім өзінен бастамаса. Егер де сол кезде бәріміз түсініп, сауаттылығымызды арттырсақ, біз бұндай деңгейге түспес едік. Сондықтан қазір біздің компания бірінші бізге осы қауымдастық, біз негізгі бұл жерде құндылық болғаннан кейін біздің бизнестегі сіздерге ұсыныс істеп отыр. Одан кейін осы белгілі білімі бар инвесторлар арқылы біз бизнесімізді ары қарай дамыта беретін боламыз. Түсінікті ғой. Сондықтан осы лаушпан жүйесі арқылы біз ертең үлкен жетістікке жетеміз деп отыр. Бұл жерде енді түсінікті деп ойлаймын. Енді бұл жерде өздеріңіз ойлауларыңыз керек енді. Себебі сіздер қандай да бір шешім қабылдасаңыздар да, компания өзінің дамуын тоқтатпайды. Міне 15 айдағы үлкен жетістікті көріп отырсыздар. Бірақ келешекте манағы ары қарай дамуына тағы қаржылық керек болғаннан кейін олар осы стратегияны қолданып осындай мана біз үлкен мана белгілі өте білімді жүйеге сүйеніп отыр. Енді мен сіздерге бір мысал келтіріп кетейін да, енді сіздер мана аламыз, алмаймыз деуіңіз мүмкін ғой. Так, мен сіздерге бір күшті мысал келтіремін қазір. Енді мана айтып кеттік, біздің токендер мана қандай жүйеде жұмыс істейтін да, біздің мана финтех лицензия алғаннан кейін біз нөмірі бірінші криптовалютный банк боламыз. Әлі бірде бір конкурент бұндай дәрежеге жеткен жоқ. Сондықтан өздеріңіз ойлаңыздар, сіздер қандай жерде отырсыздар, қандай бизнес көзіне ақша салып отырсыздар. Сіздер ештеңе бір тиын салмасаңыздар да мына токенға, сіздер ворд құру арқылы осы төлем жүйесін сіздер егерсіздер. Ертең төлем жүйесі жетістікке жетіп, қомақты қаржы табатын болса, сіздер ворд құру арқылы осының табысынан ертең өздеріңіздің манағы пайыздық тұрғыда ақшаларыңызды алатын боласыздар. Сіздер ешқашан да ұтылып отырған жоқсыздар. Бұл жерде мана бұл токенді алсаңыздар да, алмасаңыздар да. Бірақ мен сіздерге бір ғана мысал келтіремін. Мана сіздерге түсінікті болу үшін да, сіздер барлықтарыңызда білесіздер, Бинби токенді кім біледі? Қазір маған чатқа жазыңыздаршы. Binance-тың токенін кім біледі, Бинби? Білетіндеріңіз бар ма? Бинби токені. Так. Да, Бинби токен жоқ. Стейблкоин емес, BNB токен. Это BUSDU, это стейблкоин. BNB это Binance-тың токені. Стабильный коин деген ол 1 долларға тең болады. Бұның бағасы қазір кеше мен қарағанда 251 доллар болып тұрған. Өткенде биткоин өскен кезде бұның бағасы 600-ге дейін барған, 600 долларға дейін. BNB токен ешін үстелінде. BNB токен Binance кезінде өзінің мана біз төлем жүйесі қазір өзінің финтех токенін шығарып отыр ғой. Бұл да Binance биржа даму кезінде өзінің ішкі токенін шығарды. Сөйтіп мана ол не істеді мана? Шоб өзіне мана саудагерлерді шақыру үшін олар айтты деді. Сендер менен кошелек ашып, менде сауда істейтін болсаңыздар деді. Мен сендерге өзімнің мана токенімді сыйға беремін деді. Сол кезде мана ең алғаш Binance ашылып жатқанда өзіне мана клиенттер жинау үшін ол әрбір мана өзіне кіріп тіркеліп мана кошелек ашқандарға 10 мың BNB-ден мана сыйға берді. Бағасы ол кезде 10 центтен болды. Енді ол BNB не берді мана? Binance жүйесінде ең көп мана топы биржа Binance қой, ол жерде бүкіл қазір саудагерлер отыр да. Олар мана өздерінің счеттарында BNB болса, олар әрбір сделкадан скидка алады. То есть жеңілдік алады. Комиссиялар аз болады. Қандай да бір ақшаларын мана кіргізіп шығаратын болса, BNB токені барларға жеңілдіктер беріліп отырады. Кімде BNB токен жоқ, ол мана сол биржаның мана толықтай мана құзырында болады да, соның несін толықтай мана комиссиясын алып отырады да, а кімде BNB токен бар, оларға бөлек мана жеңілдіктер беріледі. Сосын мана лаунчпад дедік, мана көптеген жүйелер шығады ғой, солардың бәріне олар BNB токендерді стейкингке қойып арқылы ертең сол неге қатысатын болады. Сол жүйе арқылы мана қатысып басқа да бір жобалардың мана токендерін алатын болады. Соларға ең бірінші соларға мүмкіндік береді. Сол BNB токенде 10 мың BNB токен мана сол тіркелген үшін сол кезде алғашқы даму сатысында Binance биржа 10 мың токеннен мана 10 центтен бағасы 10 центтің бағасы 1000 доллар, иә, сол кезде бәрінің счеттарына салып берді.
Енді бүгінгі таңда қарап отырсақ, мен даже соңғы бағаны алайын, міне 251 доллар тұрады, да? Сонда қараңыздар, сол ақша міне неше 7-8 6-7 жылда 2 миллион жарым ақшаға көтерілді. 2 миллион 510 мың манағы не доллар болып тұр. Кезінде тегін берілген нәрсе. Енді өздеріңіз ойлап көріңіздер. Қазір біздің пентех мына лицензия алған кезде біздің токен бүкіл қандай іс-қимыл біздің салада істелетін болады. Соның бәрінде сіз сол біздің токен арқылы сіз комиссияңызды төлейсіз. Сол арқылы қандай да бір мана қызмет баға мана сол біздің жүйедегі қызметке ақша төлейтін боласыз. Қандай да бір мана криптовалюта айырбас істеңіз, оның комиссиясына бәріне осы біздің Binbill токен сияқты біздің өзіміздің ішкі токеніміз жүретін болады біздің осы төлем жүйесіндегі. Және олардың артында үлкен крипто холдерлар қатысқаннан кейін, олар осының дамуына мана заинтересованы болғаннан кейін, ертең бұл сала ертең біздің мана товар айналым өскен сайын, біздің мана осы төлем жүйесінің инвестициялық құны өскен сайын, біздің токеннің құны да өсетін болады. Себебі бас аяғы 1 миллиард қана токен. Эмиссиясы 1 миллиард. А ертең ол бәрі мана Binance-та қазір қарап отырсаңыз, қандай да бір Binance саласында қандай да бір ұсынысқа сіз нететін болсаңыз, сізге Binbill токен сатып алуға басқаша сіз қатыса алмайсыз. Сондықтан сол сұраныстың арқасында Binbill-дің бағасы өсіп отыр токеннің. Ертең сондай дәрежеге жететін болады 2-3 жылда. Сонда ойлап көріңіздер, қазір мана нетпесеңіздер, мана салмасаңыздар да сол кезде мана ойлап қалмаңыздар. Неге мен сол кезде кішкене болса да алып қоймадым деп. Себебі мен айтып кеттім ғой, сіздер мана осы қауымдастықта болғаннан кейін ертең біздің жүйе осы төлем жүйесі үлкен табысқа жеткен кезде сіздер World Crew арқылы оның табысымен бөлісесіздер. А кімде кім қазір токен алып қалады, олар тағы қосымша табыс көзін көретін болады. Екі жақтан да табыс көзін көретін болады. Сондықтан сіздерге инвестор ретінде өздеріңіз енді ойланыңыздар. Бұл жерде мен басқа сіздерге қосымша ештеңе айта алмаймын. Бұл манағы инвестор ретінде мен қосымша айтатын, сіз инвестор ретінде сіз өзіңіздің портфеліңізді тағы қосымша бір тағы активке көбейткеніңіз болып есептелінеді. Түсінікті ғой. Енді бұл жерде мен ашып айттым деп ойлаймын. Ең бастысы бұл жерде сіздерге біздің компания тағы да ақша салдыру емес. Осы жаңа дамудың сатысында сіздерге тағы сыртта қалып қоймасын деп бірінші сіздерге ұсыныс істеп отыр. Сіздерге манағы ең басты құндылықты сіздерге беріп отыр. Бірінші өзіміздің қауымдастығымыз алғасын деп отыр. Содан кейін біз мана өзіміздің стратегия бойынша үлкен-үлкен қалталы-қалталы инвесторларға ұсыныс істейміз, мана лаучпад жүйесі арқылы ұсыныс істейміз деп отыр. Сондықтан ары қарай шешімді өздеріңіз қабылдайсыздар. Енді мен қазір биржаға тоқталып кетейін, да? Бұл жерде мен осы финтек токен жайында толықтай ашып айттым деп ойлаймын. Так, биржа көрінді ма? Енді мен екінші тақырыбым мана біздің Юнитек биржа жайында, да? Мен сіздерге өткен вебинарда айтып кеттім. Оның ішінде Арман мана телеграмға ма, твиттерға ма не жазды, мана пост жазды, да? Біздің мана бір тәулікте 1,5 миллионға айналым істеді деп біздің биржа. Одан кейін мен 24-ті мекен өткен айдың мен вебинар жасадым қазақша. Сонда мен 16-сынан бастап сіздерге мана айттым қандай көрсеткіште болғанын, да? Біздің Юнитек биржасында 16 күні мен сіздерге айттым, біздің мана айналым 93 биткоин болды деп. 17 күні 140 биткоинға өсті. 18-інде өткен айдың 649-ға өсті 3-ші күні. Вот 13-нен кейінгі өсіп келе жатқан. 20-сы күні 950 биткоинға товар айналым өсті. 21 күні 1000 биткоинға жеттік. Мен қашан жетеді деп отқам, 22-сі күні бір жұмадан кейін біз 1001 биткоинға жеттік. 22-сі күні 1034 биткоинға товар айналым болды. 23 күні 1 миллион 138 биткоин болды товар айналым біздің биржадағы. 25-сі күні 1224 биткоинға товар айналым жүр. 26-сы күні 1316 биткоинға товар айналым жүр. 27-сі күні 1491. 28-сі күні 1662. Көріп отырсыздар ма қандай қарқынмен дамып келе жатқан? Бір биткоиннің бағасы 20 мың деп есептей беріңіздер. Сонда 200 биткоиннан күніге өсіп отырса, есептеп отырсыздар, 40 доллар ма, 400 мың доллар ма? Так, 29 күні 1813 биткоинға өсті. 30 күні 1925 биткоинға өсті. Бір күні 1959 биткоинға өсті товар айналым тәулікте. Екісі күні 2293 биткоинға өсті. Үші күні 2370 болды.
төрті күні 2678 биткоинға өсті. Бесі күні 2368 биткоин өсті. Сол кезде биткоиннің бағасы 22-ге дейін көтерілді. 12-сі күні, мен мына жерде бір жұма, 12-сінен бастап алдым. 12-сі күні 2752 мен кешке қарай 2811 биткоин өсті. Сонда тәуліктік біздің айналым 60 миллион асып кетті. Кеше 13-ші 2939 биткоин өсті. 14-ті күні, бүгін 14-ті ме, таңертең 2886 болып тұр, но қазір 2892 болып тұр. Кеше 60 миллионға өсіп кеткені, биткоиннің бағасы 22-ке өскенде, оның манағы долларлық тұрғыда, өзі тұрғыда 60 миллион асып кетті. Қазір 57 миллион 668 болып тұр. Себебі биткоин бүгін түсіп қалды, да? Биткоиннің қазір бағасы 19-да 900 болып тұр. Бізде биткоин өзді үймен 19-да 931 болып тұр. А өзді тұрда биткоин 19984 болып тұр. Биткоиннің құны түскеннен кейін біздің манағы мына өзді үймен айналым 57 миллионға 3 миллиондай разница түсіп қалып отыр. 2,5 миллионға. Но бірақ биткоиннің бағасы кешегі 60 миллион болғанда 2811 болса, бүгінгі таңда 2892 болып тұр. Біз уже 3000 биткоинға жақындап қалдық, да? Енді қазір есептейік. Қазір мен калькулятор алайын. Қазір міне қазіргі рынктың бағасымен алайын. 19900 так, 31. Да, 57 миллион, да? 57 миллионға өсіп отыр. Сонда есептей беріңіз, қандай қарқынмен біз дамып келе жатырмыз. Неге? Бұрын бізде 40 биткоин, 50 биткоин сөйтіп содан өспейтін. Неге біз бір айдың көлемінде мен 16-сынан бастап мен алып отырмын, бүгін 14-ті де әлі бір ай болған жоқ. Күн сайын қаншама биткоинға өсіп жатыр. Міне мына жерде 93-тен бастадық, 100 болмайтын. А қазір міне есептейік. 2886, да? 60 саймыз 93. А жоқ. 2886-ны бөлеміз 93 биткоинға. Бір айдың көлемінде товар айналым 31 есеге өсті. Сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл үлкен жетістік деп ойлайсыздар ма? Қане маған 5 белгісімен белгі беріңіздер. Егер өте манағы жетістік деп ойласаңыздар, бір айдың көлеміндегі біздің биржадағы. Да. Келісесіздер ғой. Бұрын бір қалыпты тұратынбыз. 43, 45, 50 ең көп болғанда 60. Қада ең алғашқы манағы біздің токен кру листинг болған кезде біз по-моему 300 биткоин, 350 биткоинға ғана өстік, бір көп тұрған жоқпыз, одан кейін қайтадан түсіп кеттік. А мына жерде біз күн сайын қарқынды дамып жатыр. Оның себебі не? Біздің мына биржа уже сыртқы саудагерлерге танымал болды деген сөз. Себебі біз өзара сатылым болғанда біз бір орында тұратынбыз. Себебі өзара там бәрінде токен бар, кімге сата береді? Сырттан бір екі адам келіп алатын шығар, солай тұратын. А қазіргі таңда біздің биржаға уже сырттан саудагерлер келіп жатыр деген сөз. Соның арқасында бізде қарқынды манағы сауда өсіп жатыр деген сөз. Бұл жерде біздің манағы қазір айтайын, мен қазір қаншама крудың өзін алайық, қаншама айналымға жүріп жатқан. Так, 57 миллион 665.798 өзді ұйған бізде манағы. А, жоқ, бұл емес қой, крудың бағасы, кру. Так, қазір айтайын. Міне қара, крудың айналымы қазір 694 миллион 400539 айналым жасап отыр. 19 миллион 596 мың, қазір айтайын қанша деген, 1 миллион 959 мың 619 мың айналым істеп отыр тәулігіне. Бұл үлкен айналым. Енді қазір қарап отырсаңыздар, сіздер барлықтарыңыз да білесіз, біздің манағы Юнитек биржасы
былтырғы манағы бізде жылдың аяғында отчет бердік. Отчет бергенде біз 8 айдың манағы көлеміндегі жетістігімізді жаптық, иә. Сол кезде біз айттық, біздің биржа 388 мың доллар табыс тапты деп. Бірақ ол 388 мың табыс, бұл жерде адамдар отыр ғой, жұмыс істеп отыр. Оны біздің биржада 16 адам бар манағы жұмыс істеп отқан осы жерде. Біздің манағы өзіміздің жеке манағы офисіміз бар манағы неде Европада да, бәріңіз де білесіздер де. Оның манағы арендасы бар, ол жердегі жұмыс істейтін айлықтары бар. Биржа өзіне өзі манағы өтеуге шықты деп біз айттық. Өзінің манағы салынған ақшаны өтеп, уже табысқа шығып, ішіндегі пока адамдардың манағы сол жерге кетіп жатқан ай сайынғы қаржыны жауып отыр деп. Енді мынандай қарқынмен дамыса қалай ойлайсыздар? Уже біздің үстінен тағы қосымша адамдардың айлықтарын жабады. Сол жердегі мана біздің офистің қандай да бір мана айтишниктердің мана нелерін ақшаларын жабады. Себебі біздің биржада үлкен өзгерістер болып жатыр да. Мана нелер интерфейс нелерін бәрін өзгертіп жатыр да. Одан кейін ақша артылып қалса, тағы да компания ол ақшаларды қосымша тағы біздің бизнес саласына реинвеститтеп, ары қарай дамуына ақшаны салып отыратын болады. Себебі бізде мана көп деңгейдегі қазіргі бизнес саласы жұмыс істемегеннен кейін біз өзіміз самофинансировать шықтық. Өзімізді қаржыландыруға. Сондықтан сөйтіп біз тоқтамастан дамитын боламыз. Но бірақ ертең келешекте қарап отырыңыздар. Бір жылдан кейін ба, екі жылдан кейін ба, біздің айналым миллиардқа жетуі мүмкін. Вот сол кезде әрбір мына жерде не сделка жүріп жатыр ғой, әрбір сделкадан бізде биржа комиссия тауып отыр. Ол манағы минуста болсын, сделка плюста болсын, бәрібір әрбір ашылған сделкадан комиссия жүреді. Сөйтіп табыс тауып отыр. Сөйтіп ертең миллиардтан оборот болған кезде бізде әрқашан биржа өзінің табысын беріп отыратын болады. Вот сол деңгейге жетуіміз керек. Міне әрбір бизнес даму уақыты негізі 3 жыл мен 5 жыл деп аламыз. Міне 3 жылдағы біз көрсеткішті, міне біздің биржаға 1 жыл жарым болды да. Бәрі де 20 жылы басталды ғой. Соның көрсеткішін біз көріп отыр. Сондықтан біз инвестор болғаннан кейін бұл жерде түсінуіміз керек. Міне қазіргі табысы өзін өтеп жатыр. Кейін сол бүкіл өтемді өтеп үлкен мына қаржылық табысқа шыққан кезде ол өз әрбір салымшымен өзінің табысын бөлісетін болады. Сондықтан бізде ертең глобал етпай дамып үлкен табысқа шықса, мына жерде биржа табысқа шықса, ертең манағы біздің блокчейн табысқа шығатын болса, одан кейін мына кино индустрия табысқа шығатын болса, сөйтіп ертең жылдың аяғында біз профи бонусқа ілігуіміз мүмкін. Біздің ақшамыз тоқтап жатқан жоқ, жұмыс істеп жатыр. Вот соны түсіндіргім келген мен сіздерге. Енді мен өзімнің блогымды аяқтаймын. Себебі бізде бір сағаттан асып кетті ғой. Енді мен бүгін жаңа тақырып болғасын, қазір ай күнім бар, сосын мана Гүлсана бар, сондықтан мен қазір өзімнің немді аяқтаймын. Бірақ сұрақтарды кейін бәріміз айтып болғаннан кейін сұрақтарыңыз болса қоясыздар. Енді кеше мана Қабраттың жолдауын көрдіңіздер, иә, соңғы жолдауын. Ол кісі мана кітап жазып жатыр. Бұлай қарасаңыз, ол кісі біздің бизнесімізді қорғап, бизнесімізді өткізіп, қазір нағыз мана өз ұлдарды өзіне алып, ол кісі қазір біз үшін бізді құтқарамыз деп, ол кісі қазір ұлдарды өзіне алып отыр. Соны жақсылап түсінгендеріңіз дұрыс. Ол кісі қандай жағдай болып отырса, ол кісімен бизнес тоқтап жатқан жүріп жатыр. Бұның бәрі сол кісінің арқасында. 19 мартта үлкен шешім қабылдап, осы бизнесті сақтап қалды. Қазіргі мына саясаттық жағдайда, қиын жағдайда біздің бизнесімізге ешқандай кедергісіз мен қиындықтар болып жатыр, бірақ біздің бизнес дамып келе жатыр да. Енді мен Қабраттың соңғы жолдауына тоқталайын, содан кішкентай үзінді берейін да. Мына жерде жазыпты ол кісі, мен бәрін толығызған жоқ, кішкентай бір үзінді ғана мен аударғанмын қазақшаға. Қаралық қирату жүйесіндегі ақ деп аталса, ақ қара деп аталып жатыр да. Қазіргі кезде өздеріңіз түсініп отырсыз ғой, ақты қара деп атыр, қараны ақ деп атыр дейді. Көптеген адамдар дейді, қазіргі информациялық әсердің арқасында өздерін жоғалтуда дейді. Былай қарасаң, адамдардың көбісі санасын жоғалтып, түсінбейді не болып жатқанын. Ақ пен қараны айырмайтын жағдайға түсіп қалды. Бүгін ең бастысы дейді, біздер өзімізді қорғауды үйренуіміз керек дейді. Өзіміздің негізімізді, жоғарғы менімізді тек қана мейірім, махаббат әлемді құтқара алады дейді. Сондықтан қазіргі жағдайда қандай қиындықта біз осы компанияға жанашыр болуымыз керек. Мен өткенде бір вебинарымда айттым ғой, сіздер түк істемесеңіздер де дедім, ең болмаса мана ойларыңызбен жақсы ойлап тілекші болыңыздар, и чатқа ешқандай жаман сөз жазбаңыздар дедім. Менің өтінішім солай болды. Егер сіздер мана WordPro-мен ақшамызды күтеміз десеңіздер, онда сіздер ар жағында тек қана тілеуін тілеп отыруларыңыз керек, ешқандай мана келеңсіз сөздер жазбаңыз керек чатқа. Бірақ мен қазір жақсы нәрсе, вот соңғы кезде чаттарда бұрынғыдай келеңсіз сөздер жазу азайды, адамдардың түсінігі өсіп келе жатыр деген сөз.
Енді мен сіздерге бүгін тағы бір кішкентай ғана өзім бір мысалмен бөлісіп кетейін да. Бүгін YouTube-та қарадым мен. YouTube-та мен Юлия деген Украинадан бір келіншек тыңдадым. Сол кісі былай дейді. Бір күнде дейді мен. Баламды, семьямды, отбасымды, пәтерімді, елімді, туысымды, жолдастарымды жоғалттым дейді. Біреуінің бастарына бермесін деді. Бір мезетте деді. Мен бәрінен айырылдым дейді. Қазір Испанияда жүрім деді. Түгім қалған жоқ дейді. Сонда ең мен үшін қиын жағдай болды дейді мана. Мен қалай қиналғаным сонша болды дейді. Мен өзімді жоғалтып алдым дейді. Сосын сондағы маған келген ой былай болды дейді. Менге ең басты құндылық өзім екенін түсіндім дейді. Қалған менің семьям, балам, дүнием, мүлкім бәрі кетті. Ол бір Алланың құзырындағы нәрсе дейді. Ол менікі емес дейді, алайын салып кетеді бір күнде дейді. Енді келешекте мен өзімді өзім жинап алғаным дейді, осы жоғалғаным дейді. Кішкене тиындай болса да, қазір мен осы әлемде, осы қазіргі жағдайда бір жақсылық үшін өзімнің қандай да бір үлесімді қосам дейді. Өздеріңіз ойлап көріңіз, бір мезетте бәрін жоғалтқан адамның біз бәрібір түсінбейміз оны. Оны түсіну үшін ондай нәрсе біздің басымыздан өту керек. Қазіргі таңда сіздер өте жан-жақты болып жатқан қиындық осы жағдайды көріп отырсыздар. Сондықтан мен сіздерге айтатын, тәуба, сіздер міне еркін отырсыздар, еркін сөйлесіп отыр. Міне 21-ші ғасырда алыс емес, міне жанымызда болып жатқан нәрсе. Сондықтан кішкене ойланыңыздар. Ана қол жайып қашан болады жамандап отыра бермейсіз. Кішкене болса да хотя бы ар жағында ойланыңыздар, міне қаншама жоба шығып жатыр. Мен бұл менің бизнесім. Мен қазір қандай бір үлесімді қоссам болады екен. Ең болмаса бір кішкене болса үлесім тегізіп кетейін деп. Мен айтып кеттім ғой, сіздер бәрібір түк істемесеңіз де келешекте әрбір бизнестен сіз табысыңызды көресіз. Но бірақ кішкене болса да тер төгіп жеген табыс тәтті болады, соны ойлаңыздар. Көп-көп рахмет. Келесі сөз кезегін мен Айкүнімге беремін. Келесі тақырыпты мұқият тыңдаңыздар. Менің осы бүгінгі манағы осы төлем жүйесінің ұсынысы, эксклюзивтік осы манағы финтек токені болды. Енді өздеріңіз ары қарай шешім қабылдайсыздар. Көп-көп рахмет, Айкүнім. Саламатсыз. Микрофон. Так, микрофоным мен көрініп тұрмын ба өзі? Так, мен мыналарым жауап сайын, иә. Қатырғожа? Ау. Мен көрініп тұрмын ба, естіп тұрмын ба? Көрінбей тұрмын де? Көрініп тұрсың, көрініп тұрсың. Кішкене. Мен өзімді көрмей тұрмын. Экранда төмен қарай басын ғана көріп тұрсың. Неге өзімді көрмей тұрмын? Біз көріп тұрып. Так. Ну ладно, мен өзімді өзім көрмей тұрмын негізі. Мен мына телефоннан кіріп тұрмын. Жақсы, көп рахмет, жаңа сізді тыңдадым. Өте жақсы, мықты информация бердіңіз, өз нағыз бір керекті баршамызға. Мен тоже бір жолда жүрмін, қазір міне тоқтадым. Енді қазір мен өзімнің бүгінгі Eva Scent деген продуктымды презентациясын беремін. Мен көрініп тұрмын ба? Қазір. Жаман екен өзің көрінбей тұрғаның. Көрсетіп қойыңыздар, кімде бар. Так. А, все, мен өзімді көріп тұрмын. Саламатсыздар ма, қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Мен естіліп тұрмын ба, бәрі жақсы ғой да? Чатқа плюс қойыңыздаршы. Бәрі жақсы көріп.
Құрметті қандар мен мұрзалар, құрметті бизнес-партнерлар, достары, баршаңызға қайырлы кеш. Маған бүгін қазақша тілде вебинар өткіздеп, сондай задание берілді. Ал мен көп сіздерді ұстамаймын. Бір 15-20 минуттың ішінде жаңа барлығын айтып өтемін. Барлықтарыңыз білесіз шығарсыздар. Бізде тағы да Eva Scent деген өзіміздің мынандай парфюмериямыз шықты. Кімде бар, можете қазір алып шығуға. Блокнот ручкаларыңыз бар шығар, жазып отырыңыздар. Керекті өздеріңізге информацияны. Аха. Вот. Енді мен кішкене қысқаша бұның тарихын айтып өтейін. Қайдан бұл продукт келді, неге біздің компания келді. Бізде Рамон Бейхер деген, бұл енді осыны мынау парфюмға қараған кезде, біз білуіміз керек, кім бұны осы өнімді шығарған. Кім екен? Рамон Бейхер бұл Испанияның белгілі парфюмері, 40 жыл өзінің жаңағы 40 жыл осы парфюмер болып өзінің тарихы бар. Бұл кісінің парфюмерияларымен әтір деп айтайық, қазақша духи, парфюм, әтір. Енді парфюм деп айтайын, бәріңізге түсінікті ғой. Сол кісінің жалпы 50 коллекциясы уже бізде әлемде бар. Онымен қолданатын тек қана элита ғана. Андай королевский отбасылар, Голливудтың жұлдыздары, жаңағы өте бай адамдар, президенттер қолданады екен, банктың жаңағы управляющийлары, директорлары қолданады екен, сонда мықты адамдар. Енді Рамон Бейхер, бұл кісі 3 жыл болыпты біздің компаниямызда, Эваричте бірге, бізде біздің компаниямыздың бизнес-партнеры, біздің сообществаның. Олар Андрей Федорович екеу, то есть біздің компаниямен, Эварич компаниясымен коллаборация дейді, то есть бұлар келісім шартқа отырып, келісіп, осында Eva Scent деген, бұл енді жалпы тек қана парфюмнің аты емес, бұл жаңа компания туды бізде, жаңа компанияның аты Eva Scent, бұл стартап, стартап деген сөзі тоже білесіздер, кезінде Skyway тоже стартап болды, ал енді бүгінгі таңда біз уже стартап деп айта алмаймыз, ол кезінде енді как рисковый проект болды ғой, ал бүгін уже біз оны стартап деп айта алмаймыз. Енді бұл мынау парфюм тоже бүгін стартап болып шығып жатыр, шықты уже бұл парфюміз. Енді мен сіздерге айтайын, ең кереметтілігі мен сіздерге біріншіден айтайын бұлай. Бұның біз былтыр Дубайда 7 жылдық компания 7 жылдығына барғанда осы жаңағы осы парфюмді, бұл наборды бізге тегін сыйлады. 1000 коробка осындай. Барған адамдар бәрі тегін алды. Әрине де енді бұны біз тегін алғандықтан көп мен өзім мысалы бұны түсінген жоқпын. Бұл міне 10 ай өткеннен кейін барып қана осының кереметтілігі, мынаның действительно элитный парфюм екенін енді ғана сезіп, енді ұйқы жоқ, күлкі жоқ, күлкі бар, ұйқы жоқ. Осы ең бастысы мен қазір сіздерге айтайын. Әрине біз айтып жатырмыз, бұл әлемде жалпы бірінші рет қарапайым халық, біз осында элитный, өте мықты парфюммен қолданады екен біз. Бұны Рамон Бейхер арнайы біздің компанияға шығарған екен, 8 түрлі парфюм бар. Оны қазір бөлік-бөлік мен айтып кетемін әр парфюм туралы. И самый главное, сіздер біз бұның иесі болады екенбіз. Жаңа айтып жатырмыз, совладелец, совладелец, қайда барсақ та совладелец біз. Біз осы парфюмнің, осы өнімнің біз иесіміз. Бұған тоже токен шығарды. Жаңа Батыр Қожа көп сіздерге түсіндірді. NFT токен деген не, жалпы токен деген не. Любой осындай мықты шыққан заттарға осындай токендар шығарылады. Қазір дайындық болып жатыр. Үлкен NFT токеннің шығаруы бізге уже беріліп жатыр ол токендар. Осы өнімді алған кезде сіздерге токен бірге беріледі. Вот. Енді қараңызды, мынау бірінші түрі, бірінші бұның аты Eva Rich, біздің компанияның атын қойған екен, Eva Rich. Бұл парфюм, сіздер, мысалы, бизнес-встреча болған кезде, конференция, бизнес, бір контрактарға бұруды компания шақырып жатырсыздар, регистрация істеп жатырсыздар. Бұл жалпы, мынау бірінші номер один, бірінші номер, бұл өте современный, бұл мынандай, бизнесмендерге можете ұсынуға, үлкен-үлкен бай адамдарға можете ұсынуға, именно бизнесте жүрген адамдарға. Ал енді екінші номер,
әр бутылканың артында өзінің номері бар, екінші номер бұл более анандай әйелдерге деп айтады, бірақ жалпы бұл біздің коллекцияда әйелдерге ер адамға деп бөлінбейді. Бұл сіздің жалпы сіздің сезіміңіз, қалай сіз сезесіз. Енді менің өмірімде бірінші рет, чтобы менде 8 түрлі осындай парфюм болды. Оның алдында мысалы жеке бірақ біреу ғана ғой, ол біткенше оны бітіргесін барып сосын уже екінші парфюмді сатып аласың. Ал бүгінгі таңда осы Эфа-сент арқылы бізде 8 түрлі парфюм. Сіздер когда бұны әр парфюмді түсінген кезде сіздер айтасыздар, оны керемет екен, мен барлық 8-ді алам деп. Енді қараңыз, екінші номерде қазір мен сіздерге тағы да былай айтып өтейін. Greatness деп аталады. Бұл кішкене былай әйелдерге жақын сияқты иісі, бірақ ароматы, бірақ бұны Саудовская Аравияда именно ер адамдар өте қатты спрос осы ер адамдар осы екінші номерді, ол кісілер үлкен сұраныс ер адамдардан. Енді үшінші парфюм бұл Тантрик. Мынау Тантрик деп аталады. Тантрик вообще бұл енді Тантрик бұл, знаете, махаббатты сезінуге, адам өзің чувствасын өте жақсы сезінуге, сол үшін жасалған мына үшіншіні өте байқап көріңіз, өте керемет нәрсе. Үшінші, адам дейді күллі өзің маскасын снимай, барлық маскасын шешетті, барлық чувствоны өзіне осы үшінші номер үлкен сезім, адамда үлкен сезім болғанда каждый клеткасы ашылады. Енді мен кешірім сұрай, мен ылғында орысша жүргізіп жүрген адам, бүгін прямо тырысып жатып қазақша айтуға, қазақша бүгінгі вебинарды өткізуге. Вот. Енді төртінші парадигма дейді, бұл нағыз біздің коллекцияның өзі жүрегі, ядро дейді. Ядро бұл жерде амбра деген жаңағы хош иіс қосылған гүл амбра. Бұл тоже мысалы мен осы иіс маған балалық өте керемет жастық шағым емес, именно балалық шағым, бұрынғы ауылда тұрған ескі үйім бар, соның бір керемет бір балалық шағымды есіме келдіреді. Жалпы қараңыздар, бізде альфакторное чувство деген бар, альфакторное мысалы обоняние, иіс чувствосы бар, ол әр адамда бар, біз мысалы оны дамытпайды екеміз, оны да дамыту керек екен. Вот. Енді бесіншісі, мысалы қазіргі біздің уақытта заманда көп адамдар медитация жасайды, көп бір космический адамдар бар, космосты зерттейтін адамдар бар. Мынау бесіншіде қараңыздар, бұл пятый элемент, пятое измерение. Бұл жерде мынау ауаның иісі, тұманның иісі, көзге көрінбейтін нәрсенің керемет иісі. Бірақ ол сенің ылғында, сенімен бірге, сенің қасыңда. Бұны пятый элемент, это связано негізі космоспен байланысты, мынау бесінші элемент. Ой, қызық па сіздерге? Мен маған вообще мынау парфюм, мен өзім өнер адамы болғасында верна, осы бір 10 ай өтті, енді ғана ойлаймын, блин, мынау бәрі үйде жатты, вообще зерттелмей. Мен қазір барлық вебинарларды күллі жаңағы мынау парфюмді жеке-жеке, қандай ішінде қоспасы бар, эссенциялары бар, соны барлығын зерттеп жатырмын. Енді қараңыз, жаңа бесіншісі космический деп айттым ғой, ал алтыншысы базальт деп аталады. Базальт, білеміз, базальт деген не, да ол базальт, мынау жердің, енді бұл жердің бетінде бұл адамның барлық мынау аураларын ашатын, бұндай жылылық береді, күш беретін бергамон, тимьян, кардамон, сондай қоспалары бар бұның ішінде. Кедр деген жаңағы шөптің, гүлдің иістері бар. Негізі бұл бүгін менде алтыншы, мана бүгін септім өзіме алтыншыны. Бұл вообще адамдарды притягивает, олар сұрайды, неге вообще жалпы мен бұл Эва-сентті, бүгін Эва-сентпен жұмыс атқарып жатырмын, өйткені мен қасында адамдар деді, мынау неғылған парфюм қай жерден сатып алуға болады деді, біреу айтты. Кейін тағы да бір кісілер, мынау неғылған өте керемет қош иіс, мынау элитный парфюмға қайдан сатып алуға болады деп. Сол адамдар маған бүгін маған сондай бұны маған көрсетті,
что мен қолымда не бар бүгін үйімді, да? Неге сен соны мен айнаспайсың? Бұны қайдан сатып алуға болады деп, и осы жақын арада мен өзімі сонда ой келді, мына бар нәрсені біз неге айтпай жатырмыз кісілерге керек. Сонда мен айтам, сіздер сатып ала алмайсыздар, ол үшін біздің компания келу керек бұл кісілер. Регистрация жасау керек. И және де олар білмейді даже, что бұл жерде ол иесі болатын. Мысалы, қараңыздар, әлемде Dior деген, да, Coco Chanel деген парфюмдар бар. Біз ол жерде иесі бола алмаймыз, ол жерде жалпы тарихта болмаған екен ондай. Ал енді қараңыздар, компания бізге Рамон Бехар қандай керемет дүниелерді, мынандай продукт, парфюм, элитный, люксовый, премиум класс парфюм беріп тұр. А біз әлі түсіне алмай жатырмыз. Ол бір жағынан дұрыс та. Бұл өте бір мықты кітап сияқты, бұл бір шығарма сияқты, бұл бір сурет сияқты, бұл тез адам тез бұны түсініп алып кетпейді. Өйткені бұл жерде орысша айтқанда целое произведение искусств. Бұл жерге сезіммен ғана түсініп қана осы бизнесті алып кете аласыз. Вот. Жетінші вообще мынаның есі өте керемет. Мен айтайын, өткенде автобуста келе жаттым да, сол жерде бір иіс өте керемет парфюмнің иісі болды. Маңайында адам жоқ, бірақ соны шлейф қалып қойғанда автобустың ішінде. И бір жұмақтың иісі сияқты, сонда бір керемет ана иіскегін келе береді. И мынау жетінші номерде сол иіс бар. Пожалуйста, сіздер аласыздар ғой да, соны көріңіздерші. Жетінші номерде прямо жазып қойыңыздаршы, бір жұмақтың иісіндей. Мен енді білмеймін ғой ол жақта қандай есі, но менің өзіме сондай ой келді, что ең керемет ол жұмақтың есі деп, и вот осы жетінші номерде бар. Вот. Сегізінші, қараңыздар, сегізінші номер, Рамон Бехар қандай анандай жай адам емес, да, уже үлкен опыты бар, әлемдік белгілі парфюмер, признанный парфюмер, да, бұл айналдырып алып келіп, біздің күллі сообществаны зерттеп, біздің менталитетті зерттеп, өйткені ол жерде біздің компанияда Австрияда, Латинская Америка, Восток, Запад, барлық ел, Қазақстан, біз бәріміз отырмыз осы жерде, да, и ол барлығын зерттеп, күллі традицияларымызды, күллі біздің менталитеттер әртүрлі ғой әр халықта. Соны зерттеп барып, осы 8 түрлі керемет дүниені шығарды. Енді мынау 8-шіде, мынау 8-ші парфюмда да, бұл күллі мынау духовный, материальный мир дейміз ғой. Кейде болады адамдар, ой, мен материальный жағым мықты, духовный жағына мен қалып келемін. Еле біреулер слишком духовный, материальный жағы кішкене отстаёт, да? Сонда мынау духовный мен материальный мирді бәрін қосқан екен мынау парфюмнің ішінде. Бұл жерде ирис деген гүл бар, сухой кепкен гүл, ирис өте қымбат екен. Және де мен сіздерге айтайын, бұндай парфюмді шығару үшін да күлі, мысалы, 1 литр эссенция дейді, қоспасын шығару үшін 100 килограмм материал керек екен. 100 килограмм, мысалы, там целый, мысалы, Турцияның роза гүл, полясы, мысалы, сандаловый дерево дейді, және де жаңағы аманда лаванданың жаңағы полясы бар екен. Соны барлығын жинайды, оны барлығын бір-біріне қосады. Енді представьте, да, содан осындай оны 100 килограммнан выжимать етіп, жаңағы мынандай эссенциялар шығады. Мында души дейді, жандары, жаңағы гүлдердің, шөптердің жандары мынаншы. Олар тірі, сіздер сепкен кезде, олар, внимание обратите, олар сіздермен, как будто олар сіздермен сөйлейді. Сізді олармен. Сол арқылы біздің альфакторны, біздің памет дейді, сезім жаңағы чувстволарымыз барлығы ашылады. Вот. Біз білеміз ғой, мысалы, жусанның иісі қандай, да? Жусанның иісі. Енді жусан мен жасминді қосқанда қандай иіс болады? Біздің компанияда, бізде академияда не бар? Парфюмерная академия бар. Ол жерден сабақ өтуге болады, обучение алып, жалпы сіздер парфюмер болып, парфюмерный бизнесті алып кете аласыздар. Ол жерде тағы да бізде Эварич кабинетінде тренинг бар, сол жерде обучение бар. Оны енді алла жазса, біз қазір оқулық мынандай вебинарларды ашамыз, сол жерде уже оны барлығын тағы да айтамыз. Енді қараңыздар, мы жерде жалпы өзі мынандай флакондар болады, 75 миллиграмм миллилитров флаконды өткенде 1-2 күн болды Арманпен кездестік, бір видеосын көрсетті. Мынау флакон, мынау шынысының өзі барлығы, шынының өзі алмазбен жалатылған
жанағы сыртындағы этикеткасы қағаз болмайды, металлический пластина үлкен мықты әдемі гравировкамен жасалған. Сонан кейін мынандай коробкасы болады, полностью таза натуральный шелк іші обшиты. Коробкасын өзі. Сізге қараңыздар, элитный парфюм просто жай бір какой-то ыдыстың ішінде болмайды. Бұның ыдысты шынысын шығаратын бір компания, оның коробкасын шығаратын бір компания, оның анау дозатордың себетін шығаратын бір компания. Сонымен бәлен компания, бәлен профессионалдар осы парфюмға жұмыс жасап жатыр. Бұның қоспасы Франциядан алынады. Қазір несі производствосы Дубайда. Енді жақсы жаңалықтар, Америка полностью законно ашылды. Біздің компания Эвесент уже о жерде алажасы тоже производствосын қойылады. Россия, содан кейін Европа елі. Және де бізді Қазақстанда шетте қалып қой, можем қалып қоймауға ол үшін. Енді қараңыздар. Біз осы осы өнімнің біз есіміз, түсінесіздер, да? Жана айтып атырмыз, ғой, токен деп, да? Ол қазір бізде 10 этап, 10 этап, біз уже 4-ші этапқа келдік. Помните, Skyway-да 15 этап дедік, қой, да? Оның енді уже 15 этапқа келіп жатыр. Бұл компанияда Эвесентта 10 этап болады. Сіздер ойламаңыздар, ол бәлен жыл жүреді деп. Бұл уже жақын арада уже бітеді бұл 10 этапты. Ол Рамон біздің сообщества қарап қалған жоқ. Өйткені ол оны уже әлем білет, уже адамдар дайын отыр, уже осы мынау Дубай елдері күтіп отыр. Оған күнде звоноктар келіп жатыр. Біз магазин, жаңа брендовый магазин точкалар, анау аэропортта, жаңағы VIP зоналарда, анау не есімай сатып алатын жерлер бар ғой. Сол жерлерге біз осы өнімді шығарамыз деп, олар дайын отыр. И осы жылдың аяғына дейін 200 брендовый магазиндер ашылу керек. Дубай, Нью-Дели, представьте, Индияда, да, барлығымыз болдық қой, көрдік қандай екен ол жерде. Барселон қаласы, да, елі. Енді бізде мүмкіншілік осы 10 этаптың ішінде, қазір бізге осы 10 этаптың ішіне кіріп, осыны мүмкіншілікті алу, бұл жерге есі боп кіру, және де мынандай керемет дүниені алып, ертең, знаете, сіздерге не надо адамдарды ойламаңызды, қиын болмайды, адамдар өздері келеді. Мынаны септеңіз болды өзіңізге, да? Бірақ көп сеппеңіз, екі жақтан сеппеңіз, кішкентай бір жерден чуть-чуть қана себіңіз. Өте мынау өте мықты элитный парфюм. И адамдар өздері айтады, мынау не, мен қай жерден сатып аламын деп. И все, солай, солай адамдар сіздерге келе бастайды. Сіздер не переживайте, там мен статус жасауым керек, консультант, менеджер, президент. Сіз, біз оны бәрін жеңіл жасаймыз. Өйткені біздің компанияның бұл ең бірінші физически деп айтады, қолға қолға ұстап, көріп, өзімізге сеуіп, сонда шыққан ең бірінші біздің продукт бұл. Енді білеміз, да, көп деген бізде продуктылар бұл. Барлығы блокчейн мен, жаңа токендар мен, платежный система, криптобанк, банк біздің мына Global Unit Pay-лар барлығы сонда дүниелер. Ал мынау енді нағыз қолға ұстап көретін, ескеп көретін, өзіңізге сеуіп, басқаларға айтып, сетін сонда үлкен сонда бір продуктымыздың бірі. Бұл енді қараңыз, бұл бірінші продукт. Енді жақын арада Рамон тағы май қосылған, намаслина маснове дейді, май қосылған үш керемет продукт шығады. Оның аты материя, тело и бесконечность. Материя, тело и бесконечность. Оны біз ала жаса, наверное, компанияның 8 жылдығында оны демонстрациясы болады. Және де брендовый нелер болады. Ремень, галстуктар болады, әртүрлі заттар болады, товарлар болады. Жалпы мақсат қандай? Бұл Эвесент бренд қып, топ 10 топ компания, мировой компанияның топ 10 компанияның арасында орын алу деген, занять свою нишу дейді, да? Сондай соған негізі философиясы, мақсаты сондай компанияның. Енді қараңыз, біздерге біздің сообществоға мүмкіншілік, міне барлығымызға, бізге бүгін осы мүмкіншілікті беріп тұр. Осы 10 этаптың ішінде бізге не ғұрлым біз Қазақстан осыны осыған осы өнімді алып жаңағы үлкен өзіміздің қатысуымыз керек осы жерде. Өйткені мен сіздерге айтайын, 10 этаптан кейін токен алу, тек қана сіздер оны кейін биржаға шыққаннан кейін биржадан ала аласыздар. Мысалы, криптоюнитті біз уже кабинеттен ала алмаймыз, білесіздер, да? Оны тек қана Unitex биржасына кіресінде аласыз. Бұл жерде де солай болады.
кабинетте полностью кру эвасент деген кабинетте барлық 10-50 доллардан бастап 15 000 долларға дейін пакеттер бар. Соны ашыңыздар, көріңіздер, сізде де проблем жоқ, барлық уже кабинеттеріне кіралады. Сол жерден кіріп көресіздер, өздеріңізге таңдап аласыздар. Так, тағы не айтқым келді? Уже кеше Рамон Бехер өзі неде вебинарды көрдіңіздер ғой, ол кісі айтып жатыр. Уже октябрь-ноябрь айында, но оригинал уже бірінші парфюмдарды біз ала аламыз. Неге біз күтіп отырмыз жарты жылда? Өйткені бұл краудфандинговый система дейді. Краудфандинг ол қада сен бірінші ақшаңды жібересің, бірақ затты кейін, товарыңды кейін аласың. Но зато сіз бірінші боп аласыз. Ешкімде, вот бүгін осы мынау базальтты осы сұраныс көп пенде, да? Бірақ олар ала алмайды, оларға келмейді даже бүгін. Даже бүгін заказ жасаса, ертең келмейді. Оған уақыт керек. Жарты жыл уақыт па, бір жыл күтеме. Зато ол эксклюзивный, премиум класс, элитный. Оларға зат келеді, жаңағы товар келеді. Енді кеше Рамон Бехер өзі айтты, осы октябрь-ноябрьда ала жаса уже, но жаңадан шыққан оригинал уже парфюмдарымызды біз аламыз. Вот. Енді бізде ала жаса өзіміз қазір вебинарлар құрамыз, оқытамыз. Ева Сентпен мен осы парфюм, мен тоже айкүнім сен сияқты жұмыс жасағым келеді. Мен осы парфюмді бизнесі дамытқым келеді десеңіздер, маған хабарласыңыздар. Және де біз регионға қазір план қойып жатырмыз. Роза бар, біздің лидерский совет күллі Қазақстанның барда бәріміз қосылып, әр регионда промоутерлар дайындаймыз. Осы направлениеде амбассадорды дайындаймыз, промоутерлар дайындаймыз. Осы арқылы біз қазір өзіміздің сетімізді көтеріп, жаңадан адамдарды шақырып, жастарды шақырып, өздеріміз қосылып, бірге осы жаңағы Ева Сент жаңадан келген жаңа компаниямызды бірге осыны дамытайық. Сіздер ала жаса подарочныйды алған кісілер, бірінші заказ жасаған подарочный, уже Москваға 5000 коробка келді уже. Енді уже жақын арада біз тоже аламыз оны. Қандай сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар, мен өзімнің презентациямды аяқтадым. Подробнее енді обученияда оны біз отырып талқылаймыз, қалай жұмыс жасау керек, әр парфюм туралы оны тағы да әлі кездесеміз. Мен презентациямды аяқтадым. Келесі кім шығады? Айкүнім, көп-көп рахмет. Өте жақсы ақпарат болды, бәріне ұнады деп ойлаймын. Енді келесі Гүлсана ханым, сіз үлгердіңіз ба? Гүлсана жолда болатын, если үлгермесе жалғастырамыз дегенбіз. Гүлсана, микрофон қосылмай тұрайын, не? Сіз сонда аяқтайсыз ғой, да, Батыр Қожа? Соңында сұрақтарға жауап береміз. Жанар, так, мен қарайын сұрақтар болса. Жанар ханым қосыла ма? Бірінші Гүлсана өзінің тақырыбын ашында. Аха, Қазақстан завод ашылады. Қараңыздар, Қазақстан завод ашылама дейді, да? Қазақстан завод ашылу, біздің қолымызда Қазақстанда завод ашу, Қазақстанда өзіміздің жаңа брендовый магазиндарды ашу, біздің қолымызда біз қазір барлығымыз қосылып, үлкен минимум жақсы товар оборот берсек, өткенде ана Витамға кімді шақырды ғой, Рамонды. Біз де Қазақстанға Рамонды шақырып, көрсетіп, өзіміздің товар оборотты көрсетіп, да, біз де бұл заводты осы жерге қоя аламыз. Сонда қараңыз, қандай біздің елде бірінші тарихта, білмеймін енді бізде Қазақстанда қандай парфюмдар бар шығар, енді олар элитный емес қой сорына. Бұл жерде қаншама налог төленеді. Сол арқылы біз өзіміздің үлесімізді, біздің Қазақстанның дамуына өзіміздің үлесімізді қосамыз. Біздің компания, общество, сообщество болып. Солай бізді президент тоже таниды. Сұрайды, мынау кімдер, мынандай кісі, қайдан табылған мынандай адамдар деп. И біз солай өзімізді танытамыз елге. Құрметті әріптестер. Гүлсана, микрофон қосылды ма? Қосылды. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр ма мені? Гүлсана, естіліп тұрған болса. Естіліп тұр. Плюс санын көрсеңіздер. Кеш жарық, құрметті әріптестер.
ханымдар мен мырзалар, өте жақсы керемет вебинар өтіп жатыр. Енді мен мына экранды ашпай-ақ қойсам да болады деген шешім қабылдап тұрмын. Біраз жол жүріп келген едік. 3000 километрдей жол жүріп жаңа ғана кірген бетіміз. Сондықтан экранға ашып, сіздерге прямо сөйлеуге өзімде сондай қолайсыз жағдай болып тұр. Ал енді барлықтарыңызды тағы да қош көрдік. Сіздерді енді жаңа вебинардың жақсы тыңдап жатырмыз. Өте жақсы вебинар өтіп жатыр. Батырғожа мырза, Айкүнім ханым, сіздерге көп-көп рахмет. Өте жеткілікті айттыңыздар. Енді барлықтарыңыз білесіздер. Менің темамдың қандай екенінді. Бұл біздің цифровой гарант NDA. Содан кейін жаңадан қосылып жатқан продукция ол коннекция. Енді NDA туралы айта кететін болсақ, естімегендеріңіз болса, осыдан уже 2 жылдай уақыт болды. Итальяндық өзіміздің партнерлар, лидерлар десек болады, осы цифровой гарантты жүргізіп, қазір сол Италияда аренда машина, аренда квартира деген сондай үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Енді біздегі мақсат осы Қазақстанға жеткізу болғандықтан, қазір біраз уақыт, 1 жылдан астам уақыт болды, Қазақстанда NDA цифровой гарантты жүргізіп жатырмыз. Цифровой гарант дегеніміз не? Цифровой гарант дегеніміз бұл қазақ тілінде қалай айтып жеткізші енді. Бұл енді сіздерге болашақта барлықтарыңызға сол займ алу деген, одан кейінгі жаңағы лицензия алу деген 15 мың пользователь жасау, одан кейінгісі біздің криптоинттің бағасын көтеру. Ең басты қазіргі бағдарламада жүріп жатқан криптоинттің бағасын көтеру. Енді барлықтарыңызға мәлім, не үшін оны жасап жатырмыз. Біз бұл жерге криптоинттің бағасын көтеру үшін өзіміздің партнерларға лицензия алғызып жатырмыз. Одан кейінгісін предпринимательдер шақырып жатырмыз. Қазіргі таңда көптеген предпринимательдер уже қосылып жатыр десек болады. Біраз қалаларда болып, осындай үлкен атамекен предпринимательдердің қолдауыменен қанша жұмыстар атқарылып жатыр. Енді балдыға қойған тағы да біраз уақытта мақсаттарымыз бар. Бірнеше қалаларға осындай тағы да сол предпринимательдермен кәсіпкерлермен кездесу мақсатын қойып отырмыз. Себебі жаңағы айтып кеткен сияқты криптоинттің бізге бағасын көтеру. Одан кейін екінші айтатынымыз, барлықтарыңыз алған адамдар білесіздер лицензияны, не үшін алғанымызды, не үшін ол лицензияны сіздерге алуға мүмкіндік беріп жатқанын. Себебі бұл жерде сол лицензия алған партнерларға және лицензия сатып алынған предпринимательдерге 5%-дан ең көбі 5%-ға дейін, 1 жылдан 5 жылға дейін микрозайым беретінін білесіздер. Ол болашақта предпринимательдерге барлықтарымызға тек қана микрозайым емес, макрозайымды алу мүмкіндіктері бар. Сондықтан қазір осының мүмкіндігін сіздердің барлықтарыңызға берілді. Ең алғашында барлығымыз 400 юниттен сатып алғанбыз. Одан кейіненен 240 юнитқа аударылды. Одан кейінгісі барлықтарыңызда білесіздер 450 юнитқа дейін, яғни $450 дейін лицензия сатып алу мүмкіндігінің бағасы көтерілген. Енді қазіргі таңда барлықтарыңызға бұл белгілі, өйткені қаншама вебинарлар жүргізіп жатырмыз, қаншама қалаларда офлайн обучениелер өткізіп жатырмыз, офлайн презентациялар жүргізіп жатырмыз деген сияқты. Қазір сол лицензияның сатып алу бағасы $240 көлемінде. Оны сіздер 20 евродан 12 айға бөліп сатып алуға мүмкіндік бар. Енді ол сатып алу себебі қазір ең бастысы сіздер соны бастамасын алғаннан бастап
уникальный шиндес, сіздерде рейтинг болады. Сол рейтингтен өткеннен кейін өзіңіздің қолыңыздағы қомақты, қаншалықты токендарыңыз бар. Сол токендарды кепілдік ретінде қойып, сіздерге сол микро-макро займ алатын мүмкіндіктер беріп жатыр. Енді ең алғашында барлықтарыңыз білесіздер, біздің Андрей Федорович мынандай кредит алу дегенді қолдамайтын, оны барлықтарыңыз білесіздер. Мынандай свободный ақшаларыңыз дейді ғой, соларды салыңыздар деп айтатын. А енді қазіргі таңда бұл компанияның келісіп отырғаны, көп адамдар токендарын сатып жатыр, иә? Сол токендарыңыздың басын сақтап қалу үшін деген осындай кепілдікте қазір бізге займ бергелі отырды. Енді оны қазір енді мына 8 правиланы компанияны білетін болсаңыздар, соны оқыған болсаңыздар, әрбіреулеріңіз өздеріңізді инвестор ретінде, өздеріңізді осы жердің совладелец ретінде санайтын болсаңыздар, онда барлықтарыңызға айтар едім, реинвестирование жасау керек деп. Өйткені себебі реинвестирование жасайтын болсаңыздар, болашақта сіздердің токендарыңыздың саны көбейтілгендіктен, сіз сол криптоюнитарыңызды кепілдікке қойып, үлкен де қомақты ақшалай алатын мүмкіндіктеріңіз бар. Енді екінші тақырыпта бұл коннекция. Коннекция деп айтқанымыз, енді бұл связь. Қазіргі таңда бұл сөйлеу жүйесі деп айтамыз ғой, енді сондай үлкен компания бізге продукция беріп отыр, иә? Соған байланысты ертең өздеріңіздің төлеген төлемақыларыңызға осы жерде связьді де пайдалануға болады, 30 тілде перевод жасалатын, Zoom-ды да пайдалануға болады, рекламаны да пайдалануға болады. Одан кейінгі жағы көптеген бұл жерде өзінің болашаққа қосатын тағы да осындай продуктылар бар компанияның. Енді қазіргі таңда сол коннекцияның 4 айға төлем ақысын жүріп атыр. Ол базовый деп айтылады. Бірақ сол 4 айдың төлем ақысын төлеген партнерларымыз болса, өзі жаңадан қосылып жатқан адамдар болса, алған болған жағдайда, сіздерде бұл жерде де өзінің жеке токендарын алу мүмкіндіктері бар. Енді барлықтарыңыз білесіздер, бұл компанияда 80 миллиардтан астам криптоюнит бар екенін. Ол енді бізге Андрей Федоровичқа көптен көп рахмет, подарк ретінде де берді, статус ретінде де берді, да? Қаншама подарклер алдыңыздар. А енді қазір бұл коннекцияның токенасында фил деп аталады ол токен. Ол токенда бар жоғы 4 миллион токен. Сол 4 миллионның 1,5 миллионы ғана сатылымда болады. 1,5 миллионы сол сіздер жаңағы 4 ай төлеп базовый алған партнерлар ғана алалады. Сол 1,5 миллион токенің бір токені 10 евродан сатылады. Арғарайықсы 1 миллион токені стейкингқа қойылады. Стейкинг дегенде тоже енді сіздер білесіздер. Ол Юнтуба бізге әкеліп атқан сияқты. Бұл жерде де сол фил токен, тура сондай өзде токен әкеліп отырады. Ол токеннің айына 2-4% сіздерге қосылып отырады. Бір айдан 12 айға дейін стейкингқа қойылады. 13-ші айдан бастап сіздер каждый сол ал өзіңіздің сатып алған токендарыңызға санына байланысты бір токенға 20 евродан доход алып отырасыздар. Одан кейінгі айтып кетерім, бұл жерде жаңа 4 миллион токен деді қой, сол 4 миллионның 500 мыңы бұл контрольный пакет ретінде компанияда қалады, ал 1 миллионы свободно продажада сатылады. Ол бағасы, бір токеннің бағасы 51 евро, 51 цент боп сатылады. Сонда өздеріңіз ойлап қарасаңыздар, сіздер қаншалықты қолдарыңызға токен алып қалған болсаңыздар, соншалықты сол токеннің да құндылығы 5 есе өседі. Содан кейінгі айтатыным, қазір бұл енді коннекция жұмыс жасап жатыр. Өйткені өздеріңіздің кабинеттеріңізді ашатын болсаңыздар, барлығы қосылып жатыр ақырындап.
себебі барлықтарыңыз білесіздер, біздің Литайландық лидерларымыз осы уақытқа дейін барлығын тегін жасап, қаншама айтишниктардың, программистардың жұмыстарын бәрін тегін жасап, өз ақшаларын жасап, солай жұмыс жасаған еді. Қазір енді, Аллаға шүкір, ақырында барлығы іске қосылып жатыр. Енді мен айтарым сіздерге, сол біздің үлкен жоғары жақтағы топ лидерларымыз бар, сол итальяндық партнерларымыздан осындай үлгі алуымыз керек, себебі ол кісілер өздер үшін жасап, жұмыс жасап атқан жоқ, компанияның болашағы үшін деп, компанияға қосқан үлесіміз деп жатыр. Сондықтан барлығымыз өзіміздің продукция ретінде, өзіміздің компанияның товары ретінде, өзіміз совладелец ретінде барлығымыз осы жерге атсалысып, әрбіреуіміз өзіміздің осындай компанияға деген жаңа қол ұшымызды беріп, компанияның да болашағын ойлағанымыз дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан бұл енді өте жақсы программа, бұл связь қосылады. Бұл енді қаржыларыңызда өткенде сұрақтар туындап жатқан, ол неге сразу қосылмады, неге біз оны көрмейміз, кабинет деген сияқты сұрақтар қойылды. Себебі барлықтарыңызға айтылған, бізде біраз қазақстандық партнерларымыз көптеген жаңа тіркеу жөнінде өзі ошибкалар жіберген, сол ошибкаларды осы екі күн бұрын жолға шығардың алдында толығыменен барлығын түзетіп, бәрін тексерілінен өткізіп, компанияға жібердік. Сол компания қазір айтишниктер арқылы барлығын бұл жүйеге кіргізгеннен кейін, сіздердің өздеріңіздің кабинеттеріңізде, өздеріңіз шақырған адамдарыңыз, барлықтары бұл жерде көрініп тұрады. Одан кейін жаңа айтатыным, 64 евроға деп атырмыз, айна 16 евродан құятын болсаңыз, арғарайда бұлай табыс көзін табуға болады. Каждый өзіңізге келген адамның 16 төлеген еврадан сіздер 15% табыс көзін көресіздер. Содан кейінгі жаңағы өзіңіз бұл жерде мынандай пассивный доход дейміз ғой, сол пассивный доходты көру үшін командаңызға 100 адам, 150-200 адам жасап қойыпты, сіздер сол өмірлікке өздеріңізге табыс көзіне ие болуға болады. Бұл енді болашақта қазірде егер сіздерде келіп жатқан адамдарыңыз өзі бұл жаңағындай арғарайда біреулерге айтамын, бұларға да басқа адамдарға жеткіземін, басқа адамдарды да қосып осы компанияға үлесін қосу үшін үлесімді қосам десе, міндетті түрде лицензия сатып алуға тура келеді. Лицензиясыз бұл коннекцияны ешкім қозғай алмайды. Бұны да өздеріңіз білесіздер. Өйткен себебі қазір бізде компанияда осы уақытқа дейін 15 мың пользователь болу керек болатын лицензия алу үшін, лицензия сатып алуға, чтобы займ алу үшін. Сондықтан сол 15 мыңға толтыра алмағандықтан қазір де бұл коннекция арқылы үлкен пайдасы да тиейін деп отыр. Сондықтан әрбіреулеріңіз осы коннекцияны айтуға да, одан кейін сол лицензияны алуды үшін өздеріңіз бекпенсін жейсіз деген бар. Сондықтан қазір сіздер сол шақырған адамдарыңыздың өзінен, сіз сол мүмкіндік берген адамдарыңызға байланысты сіздерде таза табыс көзіне шығуға болады. Тағы да енді айтатыным, предпринимательдер жөнінде таныстарыңыз бар, мендеріңіз бар, жолдастарыңыз бар деген сияқты бизнеспен айналысатын. Сол кісілерге осындай үлкен мүмкіндікті көрсетуге болады. Ерекше мүмкіндік, өте ерекше. Қазіргі таңда $3000 1.5 миллион теңгеге ешқандай бизнес құра алмайды, ешқандай бизнесін жаңа сақтап қала алмайды. 1.5 миллион теңгеге бизнес құру деген бұл өте жақсы
сол предпринимательдерге осы бар жоқ осы көлемді ақшаның ішінде юридический сопровождениесі болады, одан кейін рекламасы болады, одан кейін мына біздің клиентский база деп атырмыз, ол да болады да. Сондықтан бұл енді қаншалықты мен қай бір қалада болсын, қай жерде болса да жаңа компанияға қосылып, біздің компанияға кіріп атқан, біздің компанияға үлесін қосып жатқан предпринимательдердің барлығы бұл проектіні өте жаңағыдай 100% қолдап отыр. Енді жаңа айттым ғой, 3000 евроға бизнес құралмайды деп. Себебі біздің компания арқылы, біздің беріп тұрған осы мүмкіндік арқылы юридический сопровождение де болады, реклама да болады бұл жерде. Одан кейін жаңа клиентский база деген де болады. Предприниматель бір-біріне конкурент болмайды. Одан кейін жаңағы бұл жерде предприниматель өзінің үлкен деген бизнесін қойып, біз үкіметтен жаңағы 28%-ға кредит алып жатқан жағдай болса, бізде компанияда бұл жерде сол бизнесін қоймай, бизнесін сақтап қалу үшін өзінің сатылып алған токенін ғана қойып, бұл жерден 5% көлемінде үлкен жаңағы қомақты ақша алып, өзінің бизнесін ары қарай жалғастыруына болады. Сондықтан бұл предпринимательге деген үлкен мүмкіндік. Сол предпринимательдерге мүмкіндік бере отыра, сіздер бұл жерден тағы да екінші табыс көзін көре аласыздар. Ол бірінші табыс көзі жаңағы коннекциямен болатын болса, екінші табыс көзі предпринимательдерге жаңағы шақырған предпринимательдеріңізден промоутер ретінде сіз 10% табыс көзін көресіз, консультант ретінде сандық кепілдіктің консультанты ретінде сіз 30% табысын көзін көре аласыз. Сонда қарап отырсаңыз, бір ғана предпринимательді шақырып, сол предпринимательге үлкен мүмкіндікті бере отырып, бар жоғы ол предпринимательдің жаңағы 3000 евро жай ғана қомақты ақшаны ғана құйып, сізге компания біздің қатарымызға қосылып жатса, үлкен предприниматель, сіздің өзіңіздің табыс көзіңіздің өзі 380 евроны құрайды екен. 380 евро дегеніміз қазір бұл 200 мың теңге. Сондықтан мен сіздерге тағы да қайталап айтып кетейін, әрбіреулеріңіздің бастарыңыздан өтсе, қаншама сетевой компаниялар болып жатыр, қаншама пирамидалар ашылып, соңынан жабылып кетіп жатыр, қаншама адамдар бізде өзіміздің компанияда да бар, қаншама лидерлар басқа компанияда жүр, қазір табыс көзін көрсем деп. Сондықтан бізде де компанияда қазір осындай мүмкіндік бар, қазір де табыс көзін көруге болады. Енді сол табыс көзін көріп отырып, арғарайда өздеріңізді бұл маркетинг бойынша жұмыс жасауға болады. Енді маркетингсіз ешқандай табыс көзі ешбір жерде жоқ. Ол маркетинг деген нәрседен, сетевой нәрседен дегеннен, одан кейін жаңа адам шақыру дегеннен біз қорықпауымыз керек. Өйткені біз бұл компанияның ең бастысы, біз бұл жердің совладельцісіміз, бәріміз осы жердің акционеріміз. Бұл біздің өзіміздің компаниямыз, қазір өзіміздің, бұл менің компаниям деп санайтын болсаңыз, әрине осы компания үшін еңбегімізді сіңіруге болады. Ал енді бұл жерде жаңа айтып кеткенше, айтқан сияқты коннекциядан барлықтарыңыз білесіздер, бұрын компанияда 8%-дан 37%-ға дейін табыс көзін көрдік. Қазір ол табыс көзін сақ болады. Одан кейінгі жаңа екінші айтатыным, мына коннекциядан шақырып отырып, бірінші линияңыз ғана шақырып отырып, бұл жерден де қазір табыс көзін көруге болады. Бұл екінші маркетинг деп айтуға болады. Одан кейінгісі жаңағы ең бастысы біз сол предприниматель және кәсіпкерлерге мүмкіндік беру. Бұл жерде сіздер үшінші табыс көзін көре аласыздар. Сондықтан өздеріңізге қайсысы ыңғайлы, қандай бизнес ұнайды, сол бизнеспен жұмыс жасау мүмкіндігі бар. Компанияның беріп жатқаны өте көп, өте көп. Сондықтан әрбіреулеріңіз өздеріңіз жүректеріңізді оятып, сезімдеріңізді оятып, көздеріңізді ашып, қай жерде жүрміз, бұндай компания қай жерде бар деп басқа компаниядан салыстырғандай болатын болсаңыз, біздің бұл компания шындығын айтқанда
Бұл номер один, сол бір, қалай айтсам болады, мынандай, бриллиант десек те болады бұл компанияны, да? Сондықтан осы бриллианттың жан-жағынан қарап, жан-жақ қырынан қарап, өздеріңізге тиісті, өзіңізге керекті обучениелерді оқып, өзіңізге қай проект ұнайды, сол проектілермен жұмыс жасайтын болсаңыздар, сіздер мол табыста боласыздар деп ойлаймын. Одан кейінгі жаңағы біздің қазақстандықтың көп деген бұндай проектін естімей жүрген адамдарға көмектеріңіз тиеді деп ойлаймын. Қаншама Қазақстан халқына осы мүмкіндікті бересіздер деп ойлаймын. Сондықтан барлықтарыңызға алда уақытта табыс тілеймін. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Осы компанияны, отанымызды сүйгендей осы компанияны сүйуіміз керек. Себебі бұл біздің отанымызға, бұл біздің Қазақстанымызға, бұл бүкіл мемлекетке үлкен жол көрсетуші, бұл үлкен сапарды көрсетуші компания деп айтқым келеді. Сол менің айтайын дегенім осы, қысқаша айтып кеттім, өйткені сіздердің де уақыттарыңызды алғым келмеді. Әрине барлықтарыңыздан кешірім өтінем. Алыс сапар жүріп келгендіктен, жаңа ғана кіргендіктен, халықтың алдына мынандай енді прямой эфирға өзім кіре алмадым. Сондықтан барлықтарыңыздан кешірім өтінем. Енді сұрақтарыңыз болса, қоя берсеңіздер болады. А енді былай сұрақтарыңыз болса, жекеге қойып отырыңыздар. Алла қаласа, ертең Астана қаласында сағат 3-те общий городской презентацияға келіңіздер. 16-сы күні Қарағандыда өтеді. Объявлениесі уже чаттардың барлығында бар. Арғарайда баратын қалаларды өткенде айтқамын. Түркістан, Шымкент, Тараз, Алматы, Семей сол қалаларға осы айдың аяғына дейін презентациялар белгіленіп қойған. Сол енді мына жаңалықтарды қарап, сол жаңалықтар бойынша осы қалаларда болатын офлайн презентацияларға адамдарыңыз болса, таныстарыңыз болса, бизнесмендеріңіз болса, предпринимательдеріңіз болса, жеке кездесуге жіберсеңіздер болады. Рахмет барлықтарыңызға, тыңдағандарыңызға. Так, Гүлсана, көп-көп рахмет. Өте мықты ақпарат болды. Адамдардың көбі жақсы түсіндік, жақсы түсіндірінде деп жатыр, сондықтан алғысымыз шексіз саған. Айкүнімге де жақсы тілектер білдіріп жатыр, жақсы түсіндірдік, парфюмнің иісін өшеден отырып сезгендей болып жатыр деп. Енді біз үш адам болғаннан кейін біраз уақыттарыңызды алдық деп ойлаймын. Если сұрақтарыңыз болса, бір 5 минут уақыт бөлсек, қалай болады екен? Әлде сұрақтарыңыз болмаса, онда кім қосылады, қосымша может? Мына жерде сұраған екен. Гүлсалам ханым, коннекцияға екі айын бірақ төлеуге бола ма депті. Әрине болады, болады. 4 айын төлесеңіздер де болады, 1 айдан төлесеңіздер де болады. Бұл өздеріңіздің әрбір адамның өзіне қалауына байланысты. Мен жерде енді былай бүгінгі тақырып бойынша сұрақ көріп тұрған жоқпын, тек қана жақсы тілектерін айтып жатыр. Көп-көп сіздерге рахмет. Енді бүгінгі вебинар қазақ тілінде өтті, өте түсінікті, мазмұнды болды деп ойлаймын. Біраз ой салады деп ойлаймын сіздерге. Енді бұл жерде сіздерге айтатынымыз, енді 3 жылдан асты ғой, сондықтан біз кішкене осы бизнесті толықтай жан дүниемізбен түсініп, өзімізді мына инвестор ретінде, осы бизнестің иегері ретінде глобы үйінетпей токені бір ақ қана этап болады. 28-ден басталады и манағы 20% ғана сатылады біздің қауымдастыққа. 20% қалай сразу сатылады, сол этап бітеді де, содан кейін біз ары қарай манағы неге крипто рынок жүйесіне шығамыз, лаунчпантқа шығады. Ол жерде манағы сыртқы үлкен крипто инвесторларға ұсыныс түседі. Оларға манағы толықтай публичный сатылым болмай тұрып, сол инвесторларға ұсыныс болады. Содан кейін барып, егер де тағы да қандай да бір токен қалатын болса, тікелей сатылымға шығады. Енді бұл жерде токенді бұлар крипто холдерлар өздеріне мана портфельге алғаннан кейін токеннің бағасы ешқашан түспейді.
Олар бұл әрбір проектіні өжірдегі қауымдастыр өте мұқты, өте білімді. Сондықтан олар арғырай біздің токенді жалғастыратын болады. Токенің саны 1 миллиард, сондықтан мана криптерінікі ол бұл қарасаңыз өте түкте тұрмайды. Және оның артында біз төлем жүйесі тұрғаннан кейін, ол төлем жүйесінің негізгі мақсаты осы крипто саласындағы инвесторларға өте көмек етеді. Және сонымен қатар қазіргі үлкен-үлкен бизнесмендерге өте көмегін тигізеді. Бұл жерде манағы крипто монета мен фиатный ақшаның арасындағы бір-біріне деген айналымды толықтай айналысқа түсіреді. Ешқандай қиындықсыз бір мана тірі ақшадан виртуальный ақшаға айырбастауға, одан мана тірі ақшаға ешқандай қиындық туындырмайтын болады. Енді қазіргі жағдайда бәріңізде біліп отырсыздар, мына саясатқа байланысты кейбір мемлекеттер мана неге түсіп қалып отыр, ол санкцияға. Ол жерде Европа свифтті жауып тастады. Ешқандай манағы төлем банковский жүйе ешқандай үлкен үлкен кәсіпкерлерге өте бір жағынан қарасаңыз олар айналымдары тоқтап көптеген адамдар бизнестерінен қиналып жатыр. Ертең біздің жүйе іске қосылатын болса үлкен бір манағы кәсіпкерлер біздің жүйені қолданатын болса оларда ешқандай қиындық тұрмайды. Олар мана фиатный ақшасын сразу активке айырбастап жібереді де өздерінің бизнестерін ары қарай жалғастыра береді. Және біз манағы бұл жерде финтех лицензияламыз, кейін мана бұл ұлттық Швейцарияның ұлттық банкіне қосылады. Және кейін бұл СЕК арқылы жұмыс істейтін болады. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз үстінде бақылау органы тұратын болады. Сондықтан келешекте қандай да бір манағы үлкен қомақты ақша жүретін болса, не мана кәсіпкерлерге салық жүйесі немесе мана финанс жүйесі оларға қандай да бір претензия қоятын болса, біздің жүйе толықтай оған құжаттық тұрғыда документ мана құжаттар бере алады, қандай жолмен ақшаның келгеніне дәлелдеме бере алады. Сондықтан келешекте біздің банкының, егер біз крипто банк болатын болсақ, осы жағынан, осы тұрғыдан біз келешекте үлкен мана крипто инвесторларға және сонымен қатар көптеген үлкен-үлкен мана кәсіпкерлерді біздің системаға алып келуге үлкен мүмкіндік туындырады. Сондықтан бұл жаңа Батырғожа мырза, рұқсат болса мен шыға берсем, сұрақтар жоқ екен. Рұқсат, аха, жолдан шаршап келдім. Рахмет, Гүлсана ханым. Сау болыңыз. Үлгеріп, осы негізіңізбен ақпаратыңызды бөлісіп отырғанға сізге көптеп рахмет. Баршаңызға рахмет. Келешекте осы тұрғыда біз мына крипто саласында нөмірі бірінші болып отырмыз. Жаңа мен сіздерге ана бізге конкурент компанияларды көрсетіп кеттім. Оларда неше 7 жыл, 9 жыл дамып келе жатса, әлі бұндай жүйеге жете қойған жоқ. Сондықтан біздің мана осы Global төлем жүйесінің болашағы өте үлкен. Оны енді іштей сезінулеріңіз керек. Мана мен сіздерге бір ғана Binance-тың BNB токені мен сіздерге мысал келтіріп кеттім. Кезінде соны BNB өздеріне клиенттер жинау үшін адамдарға тегін таратты. А қазіргі таңда кеше орысша вебинар болғанда бір жігіт жазып жатыр, кезінде мен BNB-ден үлкен табыс көрдім деп. Солардың бәрі кезінде саудаға кім ерте кірісті осы крипто саласына, крипто биржаларға. Солар Binance-қа тіркелген кезде Binance мана өз клиенттер жинау үшін оларға өзінің токенін ұсыныс етті. И 10,000 токенін таратып берді. А қазіргі таңда қарап отырсаңыздар, міне 5-7 жылда қандай дәрежеге жетіп отыр. Бір токеннің бағасы кезінде 600 долларға дейін көтерілді. Қазір 251-260 доллар болып тұр. А кім кепілдік береді? Біздің осы финтех токен ертең кім мына жүйе, алғашқы жүйе және төлем жүйесі болғаннан кейін финанстық саласындағы ертең біздің токеннің 2-3 жылдан кейін оның бағасы қандай болатынын біз айта алмаймыз. Сондықтан ары қарай шешімді өздеріңіз қабылдайсыздар. Кем дегенде 250 долларға алып қойсаңыздар, бір жағынан сіздер ештеңе жоғалтпайсыздар. Өздеріңіздің манағы портфельдеріңіздегі активті тағы бір токенге көбейтесіздер. Өткенде Хабратов мырза сіздерге боп қойын берді ғой, былай қарап отырсаңыздар, сіз тағы бір активке көбейтіп отырсыздар. Бұл бизнес саласында қазір нарықта жұмыс істеп жатқан сала және оның артында қолдаушылары көп. Оны да қолдап отыр, мемлекеттер де қолдап отыр. Қазір Нигерия мемлекетіне шықты. Өткенде оларға инвестиция құйылып жатыр. Крупный манағы 9 санды инвестиция құйылып жатыр. То есть миллиардтаған мана инвестиция үлкен крупный инвесторлар құйып жатыр. А ол дегеніміз ертең біздегі боккойнның бағасы да өседі деген сөз. А қазіргі таңда мана үлкен криптотрендтің мана үлкен құлдырауына байланысты, биткойнның құлауына байланысты артындағы токендердің бәрін өзімен бірге мана сүйреп, бәрін төмен бағаға түсіріп отыр. Соның әсері біздің юнитпен мана криптоюнитке де кесірін тигізіп отыр. Бірақ кім біледі, бір күнде мана биткойн кең қарай бұрылып көтеріліп кетуі мүмкін. Сол кезде артындағы альткойнның бәрі биткойнның артынан еріп көтеріле бастайды. А егер биткойн қазір айналып келесі көтерілімге кететін болса, ол уже 70-тен ары қарай асып кетеді, 100-ге дейін баратын болады. Рынок солай жұмыс істеп отырады. Мен айтып отырмын ғой, бір жылдың көлемінде 10,000 токен қосылды деп. Бұл ең мықты дамып келе жатқан сала қазір.
келешекте бүкіл бизнестің бәрі өздерінің бизнестерін осындай токенизация істеу арқылы негізгі келешектегі бизнес, мына біздер қазір бизнес модельді өзгертіп отырық қой, қазір бизнес саласында біз кім болып отырық? Біз бұл жерде тұтынушыда болып отырық, бұл жерде біз иегерде болып отырық, біз бұл жерде кәсіпкерде болып отырық, иә? Келешекте біздер ертең осылай толықтай осы сала дамып, толықтай мына заң жүзінде жүйеленген тұрғыда келесі бізден кейін келетін бизнестерде осы жолмен келетін болады. Бір 5 жылдан кейін біз таңғалмайтын боламыз. Көптеген бизнестер өздеріне шақырғанда сізді үлескер ретінде, совладельцы ретінде шақыратын болады. Сөйтіп келешекте бизнес осындай жолмен дамыған кезде пирамида деген болмайды. Себебі әрбір сала үстінде оның бақылаушы орган тұратын болады. Жаңа мен айтып кеттім ғой, біз ертең токендерді неге біз сыртқы инвесторларға ұсыныс жасап жатырмыз деп. Үлкен бастама орталығына, платформаға жіберіп жатырмыз деп. Ол жерде мықты білімді инвесторлар отыр. Және соларға ұсыныс тудырады. Міне біз осындай шығып жатырмыз деп. И бірінші толықтай ашық сатылымға шықпай тұрып соларға ұсыныс істейді. Лаунчпад дейді. Ал лаунчпад деген ол жерде оларға кепілдік беріп отыр. Егер де кейін жоба іске аспай қалған кезінде олардың ақшасы қайтарылып беріледі. Сондықтан олар қорықпайды. Ол салаға ақша салады. И олар ертең сол токенді алғаннан кейін олардың білімінің арқасында ол жердегі қауымдастық өте мықты білімді. Олар әрбір жобаны ары қарай дамытып кете алады. Себебі біз қазіргі таңда өзіміздің қауымдастыққа сене алмайтын болып қалдық. Себебі қандай да бір кәсіп токенді шығаратын болсақ, біздің қауымдастық әлі оған дайын емес. Сіздер оны аласыздар да рингте қайтадан оның бағасын түсіріп жібересіздер. Сондықтан біздің қазір компания өзінің стратегиясын өзгертіп отыр. Бірақ қандай да бір бизнес саласына келсе, ең бірінші сіздерге ұсыныс береді. Сіздер алғаннан кейін барып сосын крипто саласындағы құралдарды қолдану арқылы уже білімді нақты салымшыларға ұсыныс істейтін болады. Сондықтан келешектегі біздің бизнестің дамуы осы жолмен болғаннан кейін ол жерде бір жағынан кепілдік бар, екінші жағынан біз ешқандай қиындықсыз ары қарай дамитын боламыз. Мақсат түсінікті ғой. А бірақ сіздер бұл жерде ешқандай үлес қоспасаңыздар да сіздер World Crew арқылы Globalmap біздің үлкен портфельде біздің World Crew арқылы сол портфельде тұрғаннан кейін үлкен табысқа шыққан кезде сіздер WorldCrew-дің үлесімен өзіңіздің пайызыңызға байланысты төлем жүйесінен де ақша табатын боласыздар. А бірақ сіздер салымшы ретінде егер ойлансаңыздар, сіздер портфель арқылы да ақша ала аласыздар, тікелей осы токен арқылы да ақша ала аласыздар. Сондықтан шешім өздеріңізде, қандай шешім қабылдайсыздар. Бірақ бұл жерде сіздер осы бизнестің егері болғаннан кейін әрбір компанияның ұсынысына сіздер атсалысып көмектесулеріңіз керек. Себебі біз үлкен жолдамыз. Инвестиция деген ол кішкене уақытты талап етеді. Себебі инвестицияның өзі алмағашын талшығынан отырғанның өзінде сіздер 5 жыл алмағашын өзінің жемісін бергенше күтесіздер ғой. Ал біздің бизнесті ойлап көріңіз, біз 19 жылы басталдық, сол ақшадан біз бастадық. Ол дегенімізде біз шыбықтан отырғызған жоқпыз, біз дәннен жердің астына отырғызып сатық. Сол дән жерді жарып енді ғана шыбық болып жатыр. И сондықтан бұл шыбық болғаннан кейін біз бәріміз атсалысып соны суарып түптеп оған кішкене өсуіне ертең үлкен жеміс бау-бақша болуына біз әсерімізді тигізуіміз керек. Сол кезде көлеңкесінде жатып қолымыз сол алмасын жейтіндей жемісін жейтіндей дәрежеге жететіндей уақытқа жетеміз. Сондықтан осындай түсіністікпен қарастыру керек. Мен өткенде айтып кеттім ғой, инвестиция деген ол осы негізгі адамның түсінігі деп, содан кейін осы процесс саласын түсіну деп. Сондықтан сіздерге мен тілейтінім келешекте өте білімді, өте жоғарғы деңгейде және өз осы бизнестің жанашыры болып атсалысқанда сіздер өз ақша салғыңыз келмесе де сіз ең болмаса айналаңызда кім қолында қазір бұндай мүмкіндік жоқ, сол мүмкіндікті беруіңіз керек. Және қазіргі таңда биржада кірудің бағасы түсіп тұр ма? Кімге жақсылық тілейсіздер, сол адамдарға ұсыныс істеңіздер. Айтыңыздар, осыдан 2 жылдан кейін 2004 жылы апрельде бір айға мүмкіндік береді, сол кезде сен осы қазіргі алған қиын тұратын нәрсеңді сен ертең акцияға айырбастап аласың деп. А 2 жылдан кейін біз WorldCrew-дің қандай күйде болатынын біз білмейміз ғой, бағасының қандай күйде болатынын, қандай табыс әкеліп отыратынын білмейміз. А қазір сіз бір адамды алып келсеңіз көршіңізді, ол қазір қандай да бір көлемде кіру сатып алатын болса, 2 жылдан кейін оны акцияға айырбастаса, а ол кісі ертең сізге өмір бойы алғысын айтатын болады, бүкіл үрім бұтаңызға алғысын айтатын болады. Осындай дәрежемен келу керек бұл бизнеске. Бұл жерде біздің бизнес айтып отырмын ғой, сіздер қазір қол қусырып түк істемесеңіздер де бизнес тоқтамайды, ол өзінің деңгейі, өзінің дәрежесіне жетеді. Қазіргі таңда бізде тәжірибе де жинақтап алдық осы 3 жылдың ішінде. Сондықтан қазіргі біздің қарқынды дамуымыз ертең үлкен бізге жеміс әкелетін болады.
біз қазір портфельдегі ең тиімді тез шығады деген бизнес көздерін қазір рынокқа шығарып соны жетістікке жеткізіп отыр. Жаңа Айкүнім Ивасентті айтып кетті ғой. Ивасентті қазір айтып отыр ғой 200-ден астам магазин деп. Ертең біздер мана бүкіл сетевой бизнесті білесіздер ғой. Ертең қандай да бір парфюм сатса, олар ертең адамдарға ұсыну арқылы мана өздерінің сеттерін құру арқылы табыс табатын болады. А ертең біздің осы көп деңгейдегі краудинвестингке жүгінбестен біз традиционный мана магазин арқылы да өзіміздің мана өнімдерімізді сатып ақша таба алатын боламыз. А бірақ сіздер сол жерден 69% біздің портфельге келіп түседі біздің мана не үлесіміз. Сол кезде парфюмнан сіздер табыс көзін көретін боласыздар. А егер сіздердің қолдарыңызда қазір Ивасент болатын болса, ертең тікелей осы жобаның тағы да үлескері болып тікелей Ивасенттен тіке алатын боласыздар, портфельден тағы алатын боласыздар. Осындай түсінікпен келу керек. Әрбір мана ұсынысты сен, егер мен мына активті тағы да көбейтем, ертең мына жақтан табыс көремін, мына жақтан табыс көремін деп. Сонда ғана сіздер мана ертең жан жақтан табыс көзін көріп басыңдар. Енді қазір сіздер мына қиналып, табыс қашан болды? Да, біздің санамыз жетілген жоқ. Біз өмір бойы жұмыс істеп үйренген, мана біреуге жұмыс істеп, біз бір ай жұмыс істесек қолымыз жайып отырамыз, мен айлығымды бер деп. Әлі біз сол ойдан шыға алмай келе жатырмыз. Мына жерге ақша салдық па, бәрі бізге міндетті сияқты бұл жерде. Міне үш жыл болды бізге ақша беру керек деп. А инвестиция дегеніміз не? Сіз салымшы болғаннан кейін сіз қай жерге ақша салдыңыз, сол табысқа шығу керек. Өзінің мана кеткен ақшасын өтеу керек те, үлкен табысқа шыққанда сізбен бөлісу керек. Міне бизнес солай жұмыс істейді. Даже күнделікті қасыңыздағы жүрген қарапайым традиционный бизнесмен сұрасып, оның қалай бизнесті бастағанын сұрасаңыз, олар айтады, мен 500 табыс көрген жоқпын деп айтады кем дегенде. Бұның бәрі ақиқат. Сенбесеңіздер, мен кеше ғана тыңдадым, Starbucks тыңдадым, например. Бір жыл бойы 240 презентация істепті, сонда 217 адам отказ берді. Сонда да тоқтамастан етті, оказы Starbucks деген бүкіл әлемге танымалы сет қой франшиз, например. А оның қалай дамыған, қалай жүрген, қалай қиындықтан өткенін көрсеңіздер, адам таңғалады. Қаншама адам кісі де бірінші ғана бір ғана мана дәрігер 100 мың доллар ақша салған екен, ең бірінші құйған. Қандай да бір нені бизнесті тарихын зерттеп көріңіздер, қандай қиындықтан өткен, неше жыл жүрген, неше жыл дүниеге келген. Жаңа сіздерге мен конкурент компанияларды көрсетіп кеттім ғой, біреуі 9 жыл жүр. А қалғандары 7 жылдан жүр. А бізде бас аяғы 1 жыл. Еще олардың салғандары 1 миллиард 700 миллион салынған. Осындай дәрежеге жетіп отыр. А біз бас аяғы 5,5 миллион салдық. И жарты миллиардқа біздің қазір системаның құны жарты миллиардқа өсіп отыр. Қазіргі бағасы сондай. А ертең біздің токеніміз шығады. Қосымша манағы не токендарымыз сату арқылы үлкен инвесторлар келеді деген. Біздің манағы инвесторлар келгеннен кейін олар міндетті түрде біздің төлем жүйесін қолданатын болады. Олардың білімі өте жоғары. Олар осы бизнесті көрсетуге неге десеңіз токен алғаннан кейін олар өздерінің осы саланың манағы өздері салымшы ретінде болғаннан кейін олар бұл бизнеске бизнесмен ретінде қарайтын болады. Сондай соны дамытуға тырысатын болады. Біз айтып отырмыз ғой, қазіргі таңда бізде манағы револютты алсақ 18 жылы 3 миллион болған ба, қазір 7 миллионға жетті. А біз қазір мына токенімізді шығарып қазір жететін болсақ, біз міндетті түрде 3 миллионға дейін көтерілеміз бірден. Сырттан қаншама адамдар келеді. Сіздер қазір адам шақырып атқан жоқсыз, біз 1 миллион жетіске келтіріп тоқтап қалдық мұны. Ешқандай қозғалыс жоқ. Но бірақ біз мына жол арқылы ертең өзіміздің қолданатын мана тұтынушыларымызды көбейтетін боламыз. Бәленбай есеге. А солар не істейді? Олар табыса келетін болады. Әрбір олардың қимылынан сіздер комиссия біздің мана төлем жүйесі табатта, ертең сіздердің World Group арқылы сіздердің қалталарыңызға түсетін болады. Ең басты түсінік сіздердің салымдарыңыз сақтаулы ғой. Ешқайда кетіп қалған жоқпын. Транспорт өз алдына дамыватыр, ешқайда кеткен жоқ. Мына жерде 3 жыл болды. Өз алдына дамып жатыр. Бір тоқтап атқан жоқ қой. Міне жаңа мына Ивасентті көрсетті ғой, міне мынау деген қаншама өнім шықты. Еще сыйға берді. Бұның бәрі ақша ғой. Өнім. Өте сапалы өнім. Біз қолымыз қыстап көріп отыр. Ертең осының 75 миллилитр манағы шығарымен келетін болады. Сол кезде біз білмейміз ғой, қандай дәрежеге жетіп, қалай дамиды. Сіздер мына жерде үйрену керек кішкене алға қарай көз тастап, қазіргі ғана үңілмей болып жатқан қиындыққа ғана тоқталмай,
келешекте не күтіп тұр, соны кішкене өздерің мына ой-өрістеріңізді кішкене үлкейтулеріңіз керек, мына расширение сознанияды ғой, сөйтіп кішкене болса да көре білулеріңіз керек. Біздің негізгі міне бүгінгі вебинарды өткен мақсатымыз сол, сізге кішкене болса көздеріңізді ашып ар жағында тұрған нәрсені көрсету. Екінші жағынан сіздерге кішкене болса да сенім беру үшін. Ең болмағанда кішкене болса да сенім берсек, сіздер қой жаман сөз айтпайсыздар компания жайында. Екінші, білесіздер, сіздер бәрімізді біз міне мықты ең осы шынын айтса, біздің әлемде қазақтан артық халық жоқ. Бізде қандай мақалдар бар? Бізде тілекші болуымыз керек. Әр нәрсеге біз тілекші болсақ, оның жолы ашылады. Сондықтан тек қана жақсы ниетімізбен тілекші болып, түк істемесек те осы ішімізде манағы бір жақсы сезім ұялап отыру керек те, осы компания ертең келешекте болашағы болады, ертең мен мына салған ақшаларым іске асады, ертең мен ұрпағыма қалдырып кетемін деген сенім, осындай кішкентай ғана кішкене болса да отырады, ұялы сөз сіздердің түбі жандарыңыз, жүректеріңіз, түбінде тұру керек. Қаншама еңбек етіліп жатыр, мен қазір былай қарап отырсаңыз, барлықтарыңызды білесіздер, Андрей Федорович Қабратов қандай қиындықта тұрған. Үшінші жолдама жіберді, қандай сіздерге сөздер, қаншама не жолдау жасап жатыр. Мен сіздерді жақсы көремін, ешқашан да мойымаңдар. Мына қазір ақты қара, қараны ақ деп атқанда сіздер өздеріңізді жоғалтыңыздар деп жатыр. Кім сіздерге ондай тілек айтып жатыр? Ол өзінің қандай қиындықта отырса да сіздерге тек қана жақсылық тілеп жатыр. Қаншама жұмыс істеді, ол кісінің мақсаты не болды? Мақсаты 3 жылда бізді білімімізді көтеріп, аяқтан тұрғызып, бизнес жүріп кетеді деп ойлады. Бірақ ол кісінің айтқандай болған жоқ, біздің адамдар не істеді? Тек қана ақшаға қызығып, қашан болады деген басқа өздерінің деңгейін өсірген жоқ, білімді алған жоқ. Әлі біздің арамызда 80% адамдар түсінбейді қай жерге келгендерін. Соның арқасында көптеген адамдар басқа бизнесте кетіп қалды. А басқа бизнесте бірақ бағыттағы бизнестер, ол да дамып жатқан бизнестер, олар да әлі нарыққа шықпаған. А оның болашағы бар ма жоқ па білмейміз. А бізде қаншама уже жоба уже іске асылып, лицензия алып, үстінде регулятордан өтіп, тіркеліп, уже іске қосылып, біртіндеп уже көрсеткіштерді біз көріп отырмық қой. Мана мен мынаны көрсетіп кеттім ғой бүгін. Енді қарап отырсаңыз күлкілі ғой, мынаны қалай өттік. Мен жаңа бүгін отырып күні бойы күлдім мынаған. Маған күлкілі. А мен сол кезде өзімнің қалай қобалжығанымды, қалай қиналғанымды, қалай ертең адамдарыма көмек бере аламын мен деп қысылғанды мен білемін. Соның бәрі сол сезім бүгін маған ой салып, мен қазір қарап отырсам маған күлкілі болып қалды да. А қазір сода біз өмір сүріп жатырмыз, қиналмаймыз. Аламыз, ашамыз, тарс-тарс мана стейкингтан аламыз, қоямыз, не істегіміз келеді, бәрін істеп отыр. Биржаны ашып берді, биржада сауда да істеп отыр. Мен қазір өзіме биржада портфель құрып жатыр. Міне қазір мына биржада бағаның түскен деген не? Бағаның түсу деген біреулер үшін, сіздер үшін кірдің бағасы түскен, может, қынжылтатын болса, а мен үшін көбейтуге мүмкіндік. Көптеген адамдардың есіне дұрыс ойы болатын болса, олар қазір көбейтуге тырысады. Өте үлкен мүмкіндік, басқа да оған қосымша басқа да активтерді көбейтіп, келешекке жұмыс істеу. Сондықтан сіздер тек қана мана өтініш біздерден осы инвестиция саласындағы өздерің санаңызды, ой-өрістеріңізді өсіріп, толықтай түсінік болса, сіздер мына бизнеске қандай да бір қолдау көрсете аласыздар. Көп-көп рахмет, сіздерге қандай да бір ой тастадық деп ойлаймыз. Бүгін Айкүнім де жақсы сөйледі, Гүлсана да жақсы сөйледі. Жобалар жүріп жатыр, оның бәрі ертең келешекте табыса келеді. Айтып отырмын ғой, сіздер бұл жерге қатысасыздар ма, қатыспайсыздар ма? Қарамайды оған, компания қалай келе жатыр, ол тоқтамай дами береді. Біз компанияның қандай қиындықтардан өтіп жатқанын біз қасында болмағаннан кейін, ішінде болмағаннан кейін біз көріп отқан жоқпыз. Біз тек қана уақытқа ғана сеніп отырмыз, уақыт өтіп бара жатыр, әлі болмай жатыр дегенмен отыр. А зато қазіргі заңды көріп отырсыз, қандай осы үш жылдың ішінде қандай қиындықтан өттік біз. Пандемия да болды, міне саясатта мынандай жағдай болып жатыр. Сол күнделікті манағы компанияның қиындықтарын сіздер көріп отқан жоқсыздар. Оның астында қарап отырсаңыз, міне блокчейніміз де шықты, децентрализация болды. Мына бүкіл шығып жатқан бизнестің бәрі біздің блокчейн арқылы шығып жатыр. Сондықтан мана Анатолий Федорович Қабыраттың сөзінен кішкентай үзінді бердім ғой. Сондықтан кішкене жиналыңыздар, өздеріңізді жоғалтпаңыздар, кішкене естеріңізді жиып, мына өздеріңіздің ой-өрістеріңізді осылайға бұрып, жанашыр болып, кем дегенде сіздер осы бизнесті мен егерімін, қалай істесем қандай көмегім кетті деген осындай бір мақсатпен атсалсаңыздар, мана сіздер айтасыздар, мына қашан бізге займ кредит беріледі деп. Ол мана финанс орталығының ұсынысы бізге 15 мың адам болу керек база деп отыр.
сонда ойлану керек, мен мынаны алу үшін мен қанша адам әкелуім керек, мен қандай мүмкіндігім бар, неше адам әкелсем екен, қандай көмек істесем екен, тездетіп мына 15 мың жауап үшін мен қандай атсалысам деп, әркім осылай атсалысатын болса, біз баяғыда жауапсыз едік. Сондықтан әркім өзіне жауапкершілік алу керек. Ана біздің үстіндегі істеп жатқан көшбасшыларға қарап отырмай, қашан істейді деп, әркім өзіне жауапкершілік керек. Сіздердің әрқайсыңыздың бұл бизнесіңіз. Әрқайсыңыз үшін үлескерсіз. Ертең 2 жылда өтер, 3 жылда өтер. Ертең компанияда бірнеше жоба іске асырылар. Сіздерге жыл сайын табыс көзі түсіп отыратын болар. Сол кезде сіздер өздеріңіз ойлап көріңіздер. Әрбір мана өзіңіздің еңбегіңізбен табыс әрқашан тәтті болады. Осы жағынан ең болмаса ойланыңыздар. Ертең ана ай сайын или манаға квартал сайын немесе жыл сайын болсын, бірінші жыл тек қана жылына бір рет берсін. Сол ақшаны алып отқан кезде сіз ана ақшаға қарағанда ешқандай ұялмай, мен бұл жерде өзімнің үлесімді қосқам деп бір ғана салымшы ретінде ғана салып қоймай, а қандай да бір атсалысқаныңыздың соның жемісін көретіндей сондай ойда манағы ақшаны ұстап тұрсаңыз, сол тәтті болады. Сондықтан барлықтарыңызға да мен қазір мына бизнестің қазір қарқынды дамып жатқанын көріп отырсыздар, оянып кішкене болса да тиындай болса да өздеріңіз үлестеріңізді қосуға тырысыңыздар. Мынау менің өзімнің ғана нем деп, өзімнің компаниям, өзімнің мана не бизнесім деп. Сонда бізде ертең үлкен жетістік деген алда тұр бәрі. Көп көп рахмет, бүгін өте жақсы вебинар болды деп ойлаймын. Ұзаққа созылып кеткеніне кешірім өтінеміз. Неге десеңіз, біз бәріміз бірігіп тырысқаннан кейін бүкіл жоба бойынша кішкене кешіктіріп тастадық сіздерді. Сондықтан сау саламатта болыңыздар, жақсылық тілеймін. Келесі мына қазақша вебинарда кездескенше, сіздерде қазір қандай да бір ой түсті деп ойлаймын. Сондықтан ең бастысы мына сенімдеріңізді жоғалтпаңыздар. Сау болыңыздар, көп көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет бүгін. Қолдау істеп осы вебинарға қатысып атсалысқандарыңызға. Амандықпен кездесейік. Бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Ештеңе тоқтап жатқан жоқ. Сау болыңыздар, мен шығамын.